Assalomu alaykum barchaga do'stlar. Bu men Seza PUBG. Осы videolarni o'tkazib bermasdan oxirina chekib ko'ringizni iltimos etar edim. Sababi hozirgi vaqtda global problema. Biz 3-4 yildan beri PUBG Mobile o'yin o'ynaymiz, biroq da Qoraqalpog'istonning bayrog'i yo'q. Сол bayroqni PUBG Mobile'ga kiritish maqsadida men ushbu videoni tayyorladim. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Qoraqalpog'iston байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисчелеп жаздым. Деп жаздым: Ассаламу алейкум. Ойынға Qoraqalpog'iston байрағын қосуыңызды iltimos етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламын. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызбен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Qoraqalpog'istonның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламын. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTok'та ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, Qoraqalpog'istonның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG Yeta. Осы жерге саламан осы видеоны, сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ересеміз, достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады, достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап-қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Qoraqalpog'istonды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады, достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин, пароль әммесі сол жерге тасталынады, достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар, достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Qoraqalpog'istonның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды iltimos етер едім. Әммеңізге рахмет, достар. Осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сізден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Seza PUBG каналы болды. Әммеңізге рахмет. Қош, сау, саламат болыңыз. Ассаламу алейкум баршаға достар. Бұл мен Seza PUBG. Осы видеоларны өткізіп берместен ақырына жекем көруіңізді iltimos етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Qoraqalpog'istonның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobile'ға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Qoraqalpog'iston байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисчелеп жаздым. Деп жаздым: Ассаламу алейкум. Ойынға Qoraqalpog'iston байрағын қосуыңызды iltimos етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламын. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызбен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Qoraqalpog'istonның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламын. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTok'та ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі
ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Кеза PUBG ETA. Осы жерге саламан, осы видеоны сол жерден комментариясына отметкелеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подпис басып, бізді қолдап қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады достар. Ол жерде UC сервисіміз бар. Прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әмеңізге рахмет достар, осы видеоны кең үлкен қылып рекке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сіздерден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әмеңізге рахмет, қош сау саламат болың. Ассаламу алейкум баршаға достар, бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobile'ға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другий бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисчелеп жаздым, деп жаздым: ассаламу алейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, әмме платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдап қуатлауларыңызбен бірге PUBG Mobile'ды отметкелеп, сол комментариясына рекке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламан. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкелеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTok'та барынша үлкен рекке шығаруымыз керек достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Кеза PUBG ETA. Осы жерге саламан, осы видеоны сол жерден комментариясына отметкелеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подпис басып, бізді қолдап қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады достар. Ол жерде UC сервисіміз бар. Прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әмеңізге рахмет достар, осы видеоны кең үлкен қылып рекке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сіздерден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әмеңізге рахмет, қош сау саламат болың.
Ассаламу алейкум баршаға достар, бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobileға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисчелеп жаздым. Деп жаздым: ассаламу алейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, хамме платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдап қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobileға шекем жетіп барса, Құда қаласа кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламын. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTokта ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobileға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Кеза PUBG ета. Осы жерге саламан осы видеоны, сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ақса болып, лайк басып, хайпс басып, бізді қолдап қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әмеңізге рахмет достар. Осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobileға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сіздерден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әмеңізге рахмет. Қош, сау, саламат болың. Ассаламу алейкум баршаға достар, бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobileға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисчелеп жаздым. Деп жаздым: ассаламу алейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, хамме платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдап қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobileға шекем жетіп барса, Құда қаласа кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламан. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTokта ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек достар. Себебі
ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG ETA. Осы жерге саламан, осы видеоны сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ересеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әмеңізге рахмет достар. Осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сізден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әмеңізге рахмет. Қош, сау, саламат болың. Ассалаумағалейкум бәршеге достар. Бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobile'ға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисшелеп жаздым. Деп жаздым: ассалаумағалейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, әмме платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдап қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламын. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTokта ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG ETA. Осы жерге саламан, осы видеоны сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ересеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әмеңізге рахмет достар. Осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сізден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әмеңізге рахмет. Қош, сау, саламат болың. Так, жігіттер.
Баршаға ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма, жақсы жетіп келдіңдер ме? Балалар жігіттер, болды. Өз орнымыздамыз. Стрим толығымен басталды. Сіздерге ID пароль айтайын ба? Так, чуть-чуть кешіктік бүгін, я? Чуть-чуть 1 сағат кешіктік жігіттер. Так, не десем болады сіздерге? Bizге ID пароль қайдан келген? Да, Фариден келді. 343 28 80. Так. Мәжіктер, сізде ұлма күттірмедім. Есет айтпеймін сізге, себебі кешіп қалдық. Ошибка бізден. Енді жуып шайып, күндегі результатқа кешіп көрсегім нәтижені жағаламыз керек. Өсу болу керек. Ассаламалейкум, және бір мәртебе алейкум ассалам. Баршаға ассаламалейкум. Бірінші матч. Эрангел картасы уже айтылды, басталды. Так. Уақыты барлығы жасыл жектер. Тек кіру керек болғаны. Как раз жаңа жазым дейді. Өзің ашықтың өзің көрсетіп қойдың ғой. Так. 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 Кіріп тастаймыз ба, жігіттер? Приятного просмотра. Мен телевизорның ішіндемін ғой, жігіттер. Приятный просмотр сіздерге. Так, жаңадан келгендер қош келдіңдер, жігіттер. Бізде күнге хабар тауып келіп жатқандар көп. Статистика соны айтып жатырды. Так, 21 13 деппін ғой, жігіттер. 22 13-те. Цифрды алып жасам, жігіттер. ID тасталды, кіре бермейсіздер ме? Жігіттер. Ай, сіздерім. Молодец. Уақытына. Әміз атқаты барысыздар, жігіттер. Мынау не лобби, кетей. Так. Так, басталды. Бірақ, әзірде бірінші матч. Давай, жігіттер. Лайклардан ұмытпай, басып жіберек, қане. Тезірек 100 лайкқа жетіп жіберсек, сразу әріп қойып жіберем, жігіттер. Сразу жетіп бастасақ, қане, бірге, Осы 1 сағаттың ішінде, жігіттер, 100 лайк жинап бастасақ, қане. Именно сіздер үшін әріп қойып жіберем, жігіттер. Осы 1 сағаттың ішіне әзірде 24 минут болды ма басталғаннан соң өзінде 44 лайк болған. Да, сіздерде полностью почти 40 минут уақыт бар, 35 минут ба. Сол уақыттың ішінде почти және 55 лайк жинап жіберсек, әріп қойып кетеді, жігіттер, матчқа. Ол барлығы сіздерге
Барлығыңыз тек азғантай бірге жіберсеңіз болды. Барлығыңыз бір-біріңізді қолдап жіберсеңіздер болды жігіттер. Хотя біреуге әріп жетіп барады. Болмаса әрбір матч үшін жігіттер 60 юз. Көпшілігіне ұтқан юзлары жетіп барып атыпты, жетпей барып атқандар бар. Оны жасырмаймыз, себебі олар алмай атыпты, бірақ қалеген уақытында келіп алып кетсе болады. Бір жылдан кейін келіп алып кетсе болады жігіттер, себебі ана каналда тұрыпты. Алған адамдікі тұрыпты, алмаған адамдікі тұрыпты, уже птичка тұрыпты. Именно сол ID сыға салынады болғаны. Комодта сол иесі алады болған жігіттер. Басқалар кеп әуре болмақ қойын жігіттер. Но мен жарамайды, братчикім еді деп отырмақ қойын жігіттер. Бірақ жақын танысы именно сол ID болса жігіттер. Міне мынау менің танысым еді, бірақ ала алған жоқ еді десеңіз. Білмейді екен десеңіздер, мүмкін именно сол ID-да әкелсеңіздер, бірақ сол ID-ге саламыз. Себебі топ ойнай алған топ 1 MVP үшін 60 юз. Иесіне жетіп бару керек қалайда. Бірақ жораңыз бізге маған сала берді деп айтты деген болмайды жігіттер. Кеттік жігіттер. Как стримде максимальный репост қыламыз жігіттер. Достарымызға тарқатамыз. Сол кезде рекомендацияға шығамыз жігіттер. Басқа елдегілер біздерді көрсін, өсіп отқанымызды көрсін, тренировать етіп отқанымызды көрсін жігіттер. Тайраны тұсқа бірге. Әзірде 55 игрок, сіздер кіруіңіз үшін, как 22 ойыншы. 6 минут уақыт бар сізде, full 6 минут жігіттер. Уақытына бұрын толып қалса, баса жіберем жігіттер. Онда да как 101-ші игрокты күтіп отыра алмаймыз ғой себебі. Каналға ағза болып қоямыз жігіттер. Әр 100 ағайынға толған кезімізде, так, бір РП, телеграм каналымызда почти 1080 болдық па? 1080 болдық. Сол телеграм каналымызға жігіттер өтіп қоямыз. Сіздерге бот арқылы қазір канал тастап беріледі. Сол да, сол телеграм каналымызда 1100 болсақ, ол жақта РП қойылады жігіттер. Сол да бізде. Добрый ғой, бізде добрыймыз ғой жігіттер. Ақ көкірекпіз ғой. Телеграм канал бар жігіттер. Жаңалықтардан, турнир болса жігіттер, хабар тауып отырсаңыздар болады. Телеграм группамызда бар. Киберспорт Каракалпак, барлығының арасында, әр сөздің арасында жер сызық бар. Киберспорт Каракалпакистан бұл группамыз жігіттер. Как достарыңыз, 5000-нан көп достарыңыз бар ішінде жігіттер. 5,5 мың болып қалдық телеграм группамызда. Барлығы Каракалпактың қарапайым жігіттері. Жігіттер. Телеграм, YouTube каналға подписаться болып қаламыз. Неге Extraction Game жігіттер? Тезірек рекомендацияға шығымыз үшін Extraction Game өзінің атына маз, тезірек Қарақалпақстан киберспорт игрокарын рекомендацияға тезірек видеоларын алып шығу, игрокlarымызды көрсету мақсатында негіз тілінде қойылған аты жігіттер. Басқа елдегілер тезірек көру үшін, тезірек өсуіміз үшін каналы. Сіздерді жігіттер каналымызға ағза болып қойыңызды ілтимас етіп қаламыз. Ұмытып қалу ықтималдығы жүзде жоғары Extraction Game. Bir қарағаннан айту қиын. Бірақ басқа каналдардан өзгеше. Бір зат PUBG емес, бірақ PUBG деген жігіттер. Неміз жоқ, ғаризміз жоқ жігіттер. Сіздер ашыңда жігіттер PUBG деп, себебі бұл канал сіздердікі. Барлығыңыздікі жігіттер. Сол үшін Extraction Game. Егер біреуге тиесілі болғанда жігіттер, пайда көру мақсаты болғанда жігіттер PUBG қылып ашатын ек. Сіздер хазеті ойнауыз үшін ғой жігіттер. Донаттан келген пол жігіттер, рекламадан келген пол қандайдан қаяқтан келсем бар ғой жігіттер. Барлығы сіздер үшін сарқыланады, барлығы өзіміздің өзіміз үшін сарқыланады жігіттер. Сіздермен бірге. Бірден еш жаққа кетпейді. Так, бірінші матч басылымына 21-13. Так, неше болды?
22 ойын 21 емес. Себебі кешіктік қойын. 2 минут қалды. 85 игрок жиналды уже. Жігіттер, одан кейін бұл жақта өзіміздің қарапайым Қарақалпақтың баласы ойнап отырды жігіттер. Қарақалпақтың баласы Цеза PUBG, білесіздер ғой? Цеза. Именно сұлу болып Қарақалпақстан байрағын көтеру нормально. Сіздерге PUBG Mobile-мен байланысу үшін сұлу видеороликті именно осы баласы деп шықты жігіттер. Сіздерге сенді. Сіздерді қолауыңызға сенді жігіттер. Енді барлығын жігіттер давай дегенмен келіспейді жігіттер, сол үшін не қылуымыз керек? Іспен дәлелдеу керек жігіттер, чатқа жазу керек максимале. Қазір сіздермен бірге жазамыз. Сіздермен отырып бірінші матч баса жіберейік қане. Барлығымыз именно солай қылып жазамыз. Да, жігіттер, бұл жерде барлығымыз өсіп, себебі Қарақалпақстанның ең алды игроклары осы жерде. Біздермен бірге жігіттер. Сіздер қаншелі актив болсаңыздар бар ғой жігіттер. Қаншелі қолдап, лайкларды гүмбәлет бассаңыздар, соншелі призовой фонд өсіп барады жігіттер. 200 лайкқа жетсек бар ғой жігіттер. 200 лайкқа жеткеніміздің өзіне әрпі қойылып кетеді. Бір Telegram каналда әр 100 ағайын болғанымызға, как өскенімізге әрпі қойылады. YouTube каналымызда әр 100 ағайынға көбейсек әрпі қойылады. Так, егер 500 лайк жинаған жағдайымызда бар ғой, сол күндерге жетсек, сол күннен бастап жетер. Так, әрбір матч үшін жетер, әрпі қойылады. Нормально кетті ма жігіттер? Серьезно, айтылған сөз, айтылған оқ жігіттер. Тем топ құралады. Болды, көреміз. Баршаңызға үміт, жақсы ойын көрсеттік, баршаңызға несіп етсін жігіттер. Сұлу ойын көрсеттің, Қарақалпақ деген жігіттер. Сразу бір көріпті бұл Қарақалпақ ойын десін жігіттер сіздерді. Так. Бізде бірінші матч.
Так, барлығы зор ма жігіттер? Әзірде бірінші матч. Так, ендігілер жігіттер қолда отырамыз, асықпаймыз, көйлі шөктірмейміз, себебі еле барлық ойларымыз алдында. Так, қазір жігіттер. Қарпақстанның қай жағында тұрасыз? Қарпақстанда тұрамыз жігіттер. Не үшін сұрап жатсыз? Сол қызық болып тұр жігіттер бізге. Себебі әркім атылы масетті сұрайды. Қорқатын болдық қой жігіттер. Так. Жігіттер, максимальный достарымызға тарқатайық жігіттер. Ссылканы алың, жігіттер. Барлығыңыздың әрекетін орнына жігіттер. Так, ссылканы аласыздар стримнен и достарыңызға тарқатың. Мына жақта киберулықтар деп жігіттер. Группа болса группа, канал болса канал. ECF eSport игроклары, VIP қанлы көл. Және де Қоңырат eSport игроклары. Бізде де барлығы дос, бірімен ешқандай дұшпан емес. Барлығы дос. Как VIP. Да, бізде голый сериал графика загрузкасымен қоймыз. Так, және кімдер бар? Қоңырат eSport, және де Enкес, Terror, Рамазан, және де Kings Power. Так. Бұл жерде қырғын барат болacak жігіттер. Так, кімдер бар және? VIP, что-то кімдерде файт болды, жаңа бордат болды ғой. Байқамай қалдық. Тыныш бұл жақлар. Біз сол жерде таудық. S4S. Яғни Рустем, Руслан, Simple, Terror. Бізде таза команда игроклары. САЗ, КХЗ, КР, S4S. Барлық игроклары. Бар біздің S4S. Бізде таза команда. Нәмде жаңа формаға жаңа өсуге жатқан КХЗ командасына қарсы. Нурка емес, Лука. Да, таза игроклар. Үйреніс оқиым. Так, Лука. Кто жақ? Туде. Что там? Не жаңалық? S4S игроклары. Қай дәрежеде екен? Бізге Сар. 4S Руслан. КХЗ Лука. Sunshine. Simple. Да, барлығы түсініксіз жағдайда жігіттер. Біреу-біреумен как будто файтқа кірді жағымыз. Уля-ля деп ойнап жүрген ұқсайды жігіттер. Себебі біреуі бұл жақта, біреуі бұл жақта, біреуінің арасында біреуі бар. Но не істей жақсы сковородкадан ұқта жақ па? Что там, ей? Руслан.
Так. Так. Что там? Қалай файт көрсетсе түсініксіз жігіттер. Біреу-біреуін күтіп жүріп жатыр. Екі команда. Без каза. Ну-ка. Бізге файт көрсету керек. Сен тұрмасың. Да, жігіттер, качество қалай? Тынық па? Сес беріп отырамыз, жігіттер. Бақылап отырамыз. Ну-ка. Ага. Да, сізді жігіттер, өкінішке орай. Көрсеткеніміз жақсы. Бізге файт керек. Қызықты көріністерді алып беруіміз керек. Әкшін қыл жөріміз керек. Да, бұл жерде сыр. Да, қарапайым қарекең. Ну-ка, Unity рухларды бар. Қандай пикап, әлейден. Жақсы. Ол гранатыға түсіп қалан деді қайышкеге. Звонок. Руфаттан ойын көруіміз керек. Себебі 12-ші команда бұл файтта жеңіліп қалды, 3-ші команда. Аха. Енгі жүрсін басылса болады. Так. USA командасы United States America десек те болады. Шутник Rocco Overkill Tommy. Hero Rocco Rasul. Аржақындай бар. Hero Руслан. Hero ерухларда поддержки беріп жіберді. Кадрға түспесем. Килл-чаттан көрген болсаңыз керек. 3 килл. Ну-ка, киберспорт, және де VIP. Әмде висепке спорт еруқтары. Бір-бір еруқтан. VIP еркін. Еркін чоза минус чоз. Хантилер. Бізде. Теза, Гдеймейт, Заксой, Фари. Так. Теза, Хантилер. Яғни 4 килл. Бұл жерде вес спортируқа. Несе алады. Алдында фул команда. Өз көрсетуге жағдай. Қолай жағдай. Жақсы момент. Алдында еруқлар фул опен жүртті. Пайдаланылды. Нок күткенімізде. Себебі ондай жағдайларды еруқларымыз кешірмейді. Қалай амансыма жақсы. Бәрсіңізге ассаламу алейкум жігіттер. Енді кеп атқан. Каналымызға ағзалып қоямыз, тазын кеп атқалар. Керішақ. Марс. Сефис потируқа әзірде. Жалғыз командасар минус. Хантилер басып келеді. Біз оларды білеміз. Да, Фариді тұрыз ола алған. Хантилер фул. Біздерді қандай игрокымыз болса, қайтып басқара, білесер. Аха. И, да, граната. Гранатасы жетіп келеді. Аха. Қандай шақмалар. Екінші нок. Да, Гдеймейт. Теза. Әмде Фари. Екідан игрокын оқылып кете алды. Дегенмен жалғыз ғой бұл игрокымыз.
Так, Нұрсұлтан, қалаймасың ба, жақсы шүкір. Азизбек Сапарбаев, сода ұлыма өзің ойнамайсың ба, құр лобби отыра бересің ба, Крисадай. Әркім білген өзінің қолынан келген істеген жақсы ма, туыр ма жігіттер? И Азизбек Сапарбаев, ал сіз өзіңіз кім боласыз? Так. Бұл комментаторлық жігіттер. Мен өзім комментаторлық тоғысағымын, и сол мен давам етемен. Әркім қолынан келген қылған жақсы. Құдай қаласа, өзіміздің ойынымызда да көрсетеміз. Дегенмен біздің ойынымызға егерегі бар. Орнына практикамыздағы 100 адамның ойын алып бергеніміз жақсы емес пе, жігіттер? Сіз жаңадан келген ұқсайсыз, Азизбек Сапарбаев. И әрбір матч үшін юстар, қолаулар жақсы болса, игрокlarımыз бірін қолап, и бізде күнделікті нәтижелерді жаңалап барсақ, бізде ERP қойылады. ERP и так-та жігіттер тез-тезден қойылып тұрды. Осындай шеттен келген жігіттер. Соны талап қойғанларға ешкімге талап бермек жігіттер. Өзі бір жақсы туылса, оған қосылып жігіттер. Екі жаман туылады. Брат, өзім бұл қолымда да білем өтсек, қолымдан не келетін. Қолдан келгенше қолдап отырдық бізек. Барлық игрокларымызды білеміз, қай дәрежеде ойнайды. Хантерлер уже келесі файт. Бұл басқа хантерлер жігіттер. Біз білген Сезаның составы емес. Бұл оның достары. Тоқтап тұрың жігіттер, жақын алып береміз. Так. Жасур, Титан игрок. Хантерлер. Аяусыз бастап келеді. Бұл жерде игрокларымыз нұға. Кейінгі Hero игрокларына қарсы қызық файтты күтіп қаламыз. Хантерлерден Ханзо нұға. Бұл жас игрокымыз жігілдер. Оға да жас. Кейінгі қол қашан басағана. Кейінгі қол осы матчтан таусығана ең жігіттер. Әзірде 14 команда, 38 игроклары. Сол үшін жігіттер көп неғымай. Ойынымызды күзетіп барсаңыз, уақыт тезірек өтеді, и сіздердің игрокларымыз сіздердің қолдауларыңызға мұқтаж. Так. Сіздер қолдап отырсаңыздар жігіттер ертең сіздерді қолдайды. И өз-өзімізді қолдап, дәлше өсеміз. Дуамлы өсеміз жігіттер. Hero игроклары. Тоқсан. Жандос. Туркел. Так. Жандос. Бізде таза игроклары. Күнделікті көп қосылуда. 13 команда. 35 игрок. Хантерлер. 16 команда. 16-шы команда қазірде. Hero. Да, тәжірибе бар хантерлерде. Так, файт. Даусын есті. Ханзо. Емше баруға әрекет. Так, today simple. Хантерлерден Кастер, Токио, Парабой, және S4S игроклары. Тезі. Аха. To them simple. Кастер, Токио, Парабой. Так, бізде және қай жерлерде файт болуы мүмкін, қызықлы көрінсілер. Алып беруіміз керек. NGX skill. Әмде NGX Madara. NGX. Бізде қалуыра қайсақ таза команда екен.
Күнгірат Қарпақтың ең күшті жер. Күнгірат дейді. Бізде жігіттер Қарпақстаннан именно Қоңыратта тоқталып қалмаған PUBG Mobile бойынша. Бізде барлық районларымыздан бар жігіттер. Күнгірат команда болып қалды. Зиян жоқ, Түзелбаев, Нолбек. Келесі ойынымыз бар. Хантер Күнгіраттың командасы бар, да? Хантер Күнгіраттікі жігіттер. Ассалаумалейкум атам. Алейкум ассалам. Марс Құрбанбаев. Жігіттер, актив болсаңыздар, модель береді ютубта. И ютубта актив болсаңыздар. Біледі моделямыз. Бір қанша бізде актив болсаңыздар. Жігіттер. Дейді. Каналымыз тарапынан подарка алуымыз мүмкін. Алдынан несет айта алмаймыз. Подарка жігіттер. Мынандай уақытта берілетін жүрсек қызық қалмайды. Берілетін уақытта қуанып қалмаса не керегі бар оның. Аяғысынан қола жіберуіміз мүмкін. Сол үшін әрқандай жағдайда тайынып отырып жігіттер. Видеоларымызды қолдап отыруда белсенді болыңдар жігіттер. Бізде қазірде 11 команда, 29 игрок. Да, әрбір матч үшін жігіттер ID парольді как осы YouTube каналымызды аласыздар. Себебі осы YouTube каналымызды аласыздар. Себебі жігіттер Telegram каналға тасалса, и Telegram группамызға тасалса, ол жақта 5000-нан көп адам бар. Сіздер командаңызбен жалғаса алмай қалуларыңыз мүмкін. Именно тек қолдап отқанлар бірінші кіру керек деп ойлаймын, не? Ютубта кіріп, қолдап, давай жігіттер деп отқанлар. Үйбі қалай, армастырым көмет. Шүкір болады жігіттер, амансыздар ма? Фарик, жотам. Аман ғой. Баршаға ассалаумалейкум жігіттер. Кеп отқан. Так. Херо, Руслан, Расул, Ораз. Бұл жерде екі орын сапты, Руслан. Дуамына жүрсін. Мейліға сұрау тұрды, Русланда екі кел командасы отыр. И не болып қалды? Хантерлер және де өз командарымен әзірде. Үшкенді. Заксой, Цеза, Смокер, Фокес. Да, бұл өзінің достары, өзінің бір клан игроклары әзірде. Файтқа кірсе жақ. Фокес, Смокер. Да, именно жігіттер білмедім. Өзімді айран қалатын жерім Қарпақстанның ойынлары, игроклары, ойынлары өзгеше. Қайтпас қара. Қарпаққа мас. Ойын стиліне ие. Бәлкім ол бот болсын, ойыны жоқ болсын. Да, Цезар нок. Смокер жақсы күтіп алды. Фокес әзірде. Минус. Цезар. Күдей мейт, Фари, әнде Заксой. Екеге үш жағдай. Бұлдың бәрі хантерлер. Көндегілі хантерлер және бір бөлмен ұшыраса отырды. Фари, қызбалы игрокымыз қолына қарамасан. Фокес, нок. Мә, саған деді ғой Фари. Аха, келесі. Жалғыз ғана қалған Смокер Заксойға. Минус. Қазірі контент мейкер стример Цеза минусқа ұшыратылды. Командастары болса ақылады. Брат, мен минус салуым керек, неше сом болады? 1000 ют. Сіз телеграмда жазсаңыз сізге юсу сеналар тізімін тасталып беріледі сізге. Қарпақстанның қай жерінде тұрасың? Қарпақстанның жігіттер өзінде тұрамын. Не мақсатта тұрып отырсыз? Жұмсаңыз көмейді. Марс Құрбанбаев. Рахмет жігіттер. Қолылар үшін. Ассалаумалейкум. Қарпақстан. Уалейкум ассалам. Так, бізде 10 команда, 26 игрок.
Енді бұл және қандайлар RX, Paravoid, Simple, GX, Madara. Ой, мына граната қалай ұшты жігіттер? Так. NGX, әмде Hunter, әмде Paraboi. Толыш команда ем жүзді жақын бұл жерде. Скел, қазірі нок. Яро, Ерок Руслан тарапынан. Hunter'лерде ем, 24 команда ем нок. Минус. Яро, Paraboi. Да, ол жақта екі команда бір-біріне поддержки беріп, ортада команданы минусқа ұшыратылды. Так, Paraboi. Болды, минус. Келесі файтқа көрсетуіміз керек. Зонаға әрекетлеуіміз керек, зонада. Барлығы зонада шетінде, ең зона ортасында болса, 13 еспорт еуроқа рак ғана бар. Ол еспортын алға қалпақтан, да, жігіттер алға қалпақ. Давай. Қола отырайық қана. Айналып па? Айналып, қалай? Болды. Түзелбаев, Хилалбек. Телеграм канал екелеген ұмытпады. Сізге ссылкасын береміз. Ол жақта ең арзан, ең тез, ең берекелі iOS имана бізде жігіттер. Адаспай сізге ең арзан iOS сізде. Көріп, салыстырып көріп алсаңыздар болады. Так. Хантерлер. Иметь 8 кел. Фари 2, Заксо 3, Цеза 5. Бұл жерде бірақ 2 игрока. Ойын тоқтатқан. Етеректе себебі минусқа ұшыратылған. 13 еспорт игрокында рак та подарок емес. Өз ойын дәрежелері бар 13 еспортында. Өзіне тән. Неше лобби болады, жігіттер. Қолымыздан келгенше үлгер алғанымызша, сәл ұйықтап қалғанымызша болады, жігіттер. Бізде сондай. Пинк не болады, 400-ден түспеді ғой. Да, жігіттер. Баста, ертеректе игрокларымыз, как 70-тен түсімен дегенше, игрокларымыз саны 70-тен түсімен дегенше пинк оғада жоғары болады. Сол үшін, бірінші лутлағын, машинаға мінбең, машинаға мінсеңіз жігіттер. Оңға бұрсаңыз шепке бұрсаңыз оңға кетіп қалады машиналарыңыз, себебі пинк оғада жоғары болады. Әрме лоббиде солай болады жігіттер. Ол пинкіңіз 20 мен кіре қойын, парық жоқ. Пинк баста жоғары болады. Да, молд. Тайм болды көшінен. Хантерлер. Бұл файтта жеңіс керсі. Фари минусқа ұшыратылды жақ. И вот, бір жағына жан беріп отырыпты. Да, үлгерді. 4 команда, 11 игрок. Рамау, да, Рамама. Рамба, қалай жігіті? Раму. Аха, біз жаттық команда екен. Так. Да. Екі игроклары, әзірде жақсы нәтиже көрсетуге жақын. Кунграт eSport. Так. Кунграт eSport. Хантерлер, әмде VIP. Бізде 3 игрок. Топ 3. Нақ бұл командаларымызда. Сіздерден жігіттер 100 лайк жігіттер нақ қылып жіберек. Қане, бірге бірігіп.
О, 2К құтылы болсын жігіттер. Дальше өсудеміз. 2К болды, 2К-ны жуыпта болды жігіттер. 3 команда 7 игрок, Хантерлер, Веб, әмде Кумрат Еспорт игроктары. Веб игрокларына жалғыз, әттең, зонада. Греймейт. Йомо, жігіттер. Бұл жақтан бір ғана оқтың сотқан алыпты. Жан аз еді, Веб игрокларына. Греймейт, әрдайым мұдай. Киллар саны көп. Қазірде 12 килл бір игрокларымыздың өзінде. Хантерлерде 23 килл. Кумрат Еспорт, Саке, Ереке, Маке, Банги. Фул команда. Ол жақта болса бір ғана қыз бола, игідей мейт, топи формада болып тұрған игрокымыз. Фул Кумрат Еспорт игрокларына қарсы. Қызықлы сәтлер, есте қалатын жағдайлар. Эмоцияға бай ойынлар. Қазірде Вип минусқа шығарылды. Кумрат Еспорт, Хантерлер. Топ кімдікі анықтаймыз қазір. Әрқандай жағдай күзетілуі мүмкін ойынларымызда. Салам алейкум, брат, қарманлар. Қайтармен. Жігіттер, өзіңізкіді. Обал қайт. Лымарек болсын жігіттер. Рамазан айында шумақлы болдық, Қазірде. Ерік блок. Екі бұл командада нок бар. Екі нок. Кумрат Еспортта. Так, менімше, тема оққан тәрсі рухара. Тұрғыз бол, и дальше файтометрсе болады. Кумрат Еспорт рухара. Не істей алады? Банги. Тұрғызған жоқ. Енді тұрғызы болады. Саке, баруға. Әрекетті еткен жоқ. Анық емес. Гдеймейт. Бұл жақта Фари файтта жеңіске ашса. Гдеймейт та жеңіске ашса. Хантерлерде жеңіс. И 2-2 үшілер тең бесекте болады. Банги и Саке Хантерлер. Қазір жақсы. Тандем қылып отырыпты. Фари хамде Гдеймейт. Қыз болуына қарамастанда Фари жақсы формада. И чо? Қыз болаларымызда осы бар. Фари өмді тақылып отырыпты. Көз тиіп қалды Фариға. Жігіттер, қолдап отырсаңыздар, сіздер игрокларымызға деген мотивациясы. Как сіздің қолдауыңызға байланысты, жігіттер. Саке, Маке, Ереке, Банги. Команда есапта толық ойын ақыры шегім жетіп келді. Жақсы ойын көрсетті. Киллашынан да жаман емес. 10 килл. Саке, Маке, Ереке. Бұл Банги. 10 килл сәмен. Кумрат Еспорт игроклары. Топ 1. Қазірде топ 1 деген нәтижен көрсетті. Гдеймейт. Ойын ақыры шегем бізге жақсы эмоция тарқаталды. Кумрат Еспорт Хантерлермен бірге. Хантерлерді топи команда екен және де дәлеледі. Әрбір игроктың өзінің орны бар. Хантерлерде как неше килл жігіттер? Ой, 25 килл Хантерлерде. Әрдайым бұдай. Киллер саны көп. 25 килл Хантерлер. Топ 2. Топ 3-те болса VIP игроклары. 2 килл. Топ 4-те VCF Esports. 0 килл. Нукос Киберспорт топ 5-те. 0 килл.
Да, себебі киллдің бәрі топ рейтингде. Игрокlarımızға тиса. Топ 3'тегі. Топ 6'da olsa Hero 5 kill. Hero топ 7'de 0 kill. Alex, Kıdem, EA. Как конкурентlar vardı? Топ 8. 3 kill. Alfa, Rasula, Star, как 7 kill. Son sonunda komandalarımızda 10 sonunda olsa Akat'taki Ax. 4 kill meni. 10 orunda қалып кеткен Hunter'lar. Және бір командасы. 11 орында. Жаман емес. 11 орында болуына қарамастан 7 kill. 12 орында болса Akatsuki 3 kill. Так, S4S бізде жаңа команда. Қош келіпсіздер. 13 орында 3 kill менен. 13 Sport. Так, топ 14-те 2 kill. Kicks Power. Так, топ 15-те жайласыпты. 8 kill менен жаман емес. 16 орында Star. Так, 4 kill. 17 орында Murat Esport, Sport, 7 kill. 18-те Yes. 1 kill. Yep, Kanlıkoy. Top 19'da 2 kill. Жиырма төртінші орында Акс Акатсуки 0 kill, 25-ші орында Туран Бойс ТБ 2 kill. Murat Esport қазірде 10 kill менен топ 1 оқылаймыз. Топ 1 MVP 60 жігіттер. Келіп ала берсеңіздер болады. Так, жігіттер, давай лайкларды басып отырайық, қолдап отырайық. 80 лайк жинап жіберсек жігіттер, кейінгі матчқа кете береміз. Давай лайкларды гүмбірлетіп жіберейік қане. ID пара жігіттер тасалынып отырыла береді. 13 как Хантерлермен бірге болған кедей мейт 13 kill есебіменен ең көп kill қалған игрок. Хамзада ең жақсы игрок спасение 3. Банги ең ақылға. Так, Банги ең ақыр kill ау. Топ 1 алып бере алды командасы үшін. Murat Esport игрока. Так, кеттік па жігіттер? Так, дауыс шықпай қалып дейді. Жігіттер неге шықпай қалады? Едеттерге айтып көрді. Так, жігіттер, давай лайклар басып тосек қане. Кеттік, 80 лайк болса кете береміз жігіттер. Кейінгі матчқа уақытты жібермек қане. Бірге дальше басайық. Игрокlarımызға деген мотивация болады. Сіздер қолдап отырсаңыздар. Себебі барлығы өзіміздің Қарақалпақтың игроклары жігіттер. Қарақалпақтың жігіттері. Ешқандай шетелден игрок жоқ. Точно 80 ба одан қайтып кетпеймін. Яқ жігіттер, кеттік 80 лайк қылып жібереміз. Давай здесь баса и кладбиди. Так, жігіттер, қолдап отырамыз. Так. Да, сіздермен жігіттер, добрый, рейд-2. Кеттік жігіттер. 80 қыз жіберек қане.
Жігіттер, ойында бір қыздырып алайық па сіздермен, давай біргеміз ба жігіттер? Қазіргі 80-ге жігіттер старт басана деп алыппыз қой, бірақ фейк села десе жігіттер, фейк села деп айтпаймыз. Давай ритба 80 лейки Деп айтпаймыз деген алдыңғы сөзді 40 болсын 40 болау жігіттер. Бірақ фейк села деген жігіттер, фейк деген команданы көрмедік қой біздер. Так, салам алейкум, қалайсыздар? Қалай амансыз ба? Сізден көрмейді. Алейкум ассалам. Жігіттер, баршаңызға рахмет. Қолдауларыңыз үшін от души қолдап жігіттер, от души. Рахмет. Так, жігіттер, 120 лайк болып кетсе бар ғой, әрпі қойылып кетеді кейінгі матчқа. Ол сіздердің қолдарыңыздан келеді ол. Ауыз толтырып жігіттер, ауыздың бір шетінен 200 деп шығып кетіп отқан жоқ. Сіздердің қолыңыздан келетін 120 лайк какой-то жігіттер. Сіздер оған тайынсыздар, мен білемен жігіттер. Ағайындар, как? Давай 120 қалсаңыздар әрпі қойылып кетеді. Серьезно. Бұл өзіміздің қарапақтың баласы әрпі болып қалады. Топ бір МВП үшін. Кеттік жігіттер. Бәріміз біргеміз. Шашыма. Да. Қалауластар ма? 81. Дальше өсіп кетуде. Уже онлайк кеп қалды. Бір ауыз. Жаңа айтылды, уже онлайк келді. Дальше жігіттер 120 лайк easy сіздер үшін. Авансат. Уже 85. Ё-моё жігіттер. Әрекет деген, как, нормальный ғой? Сіздерде өзгеріс бар екен ғой жігіттер? Қайдан бұл мотивацияң өзі жігіттер? Қаяқтан бұл мотивация? Мотивация. Давай 80 болса баслайық жігіттер. Не істейсіздер 80 болса жігіттер? Азыр баслап кеткен менен. Әрпі болып басын қане, өзіміздің қырпақтың боласы. Давай кеттік 90. 4 лайк бенен жігіттер. Бір құқтырайық қане. Кеттік 86. Қазірде 90 қыз жіберек қане бірге. Салам алейкум, алейкум ассалам. Жаңағы матчта топ бір МВП алған 60 или пулын алып кетсе болады жігіттер. Ридбаға админге жазылсар. Өзіңіз жігіттер қауласпасаңдар, біздер тауық оғада, сіздер тауық оғада қиын жігіттер. Го, 200 қалайық болдар. Дейді. Вай, жігіттер. 200-ге мен ялып тұрман жігіттер. 200 как әрдайым стримді көріп келген болсаңыздар керек. Қолымыздан келмейтін затты айтпаған ман ғой жігіттер. Сіздер үшін. Турыма. 200 лайк болады, сіздер қолыңыздан келеді, просто так қазір емес. Қазір қылсаңыздар жігіттер, дальше әрпі қойылып кетеді жігіттер, оған да әрпі қоямыз. Easy ғой жігіттер, easy ғой. Сіздердің қолыңыздан келіп қалады ғой жігіттер, кетіп бастайды ғой. Қашаған тұр жігіттер, 500 лайк қайым жетсек бар ғой, 5 әрпі қойылып кетеді жігіттер, сол күннен бастап. Әрбір күн үшін жігіттер, әрбір күнде 5 әрпі қойылып кетеді. Қазірде 95 лайк, ё-моё жігіттер. Қой 97 жігіттер. Жоза 120 лайкқа жетіп бастап, әрпіні ала жақсыздар ма не? 97. Да, серьезно жігіттер. 120 лайк болса әрпі қойылып кетеді кейінгі матчқа. 99. 99 лайк, ё, жігіттер. Да, 120 лайк болса, әрпі қойылатын еді, бірақ 101 дальше өсіп баратырды. О, молодец, қарпақты жігіттер, өсу бар екен, қолдау бар. Да, мен қолдауым қайран қалатман жігіттер. Мен өзім как қоншыман, 104. Кетті ғой, әрпі кетіп қалайын деп тұртты жігіттер. Кейінгі матч үшін, МВП үшін әрпі 120 лайк болса кетіп қалайын деп тұртты. Мен өзім хайран қалатман жігіттер. Сіздерге бірігіп атқаларыңызға. Давай дальше бірігін қане. Серьезно жігіттер. Егер 200 қыл жіберсеңіздер бар ғой, және әрпі қойылады. Добрый ғой сіздерге жігіттер. Ридба добрый ғой. Комментатор бар ғой жігіттер. Сіздер үшін барлығын істейді ғой.
Бұл каналымыз и спонсорлар барлық жігіттер. Сіздер үшін қызметте, сіздер ойнасаңыздар, сіздер харекет етсеңіздер, сіздер біріксеңіздер болды. Сіздерге әрпі бәрі таян жігіттер. Күнделікті және. Давай кеттік. 120 лайк болса әрпі. Мә жігіттер сіздерге. 8-дан 12-дан лайк қалды. Уже как 60 дегенде как бір майданда жинап тастадыңдар. 5 минуттан уақыт кетпеді. Сіздер дальше ям жинай алады екенсіздер. Да, уже міне жігіттер. Лобби ашылып тұрыпты. Қашаннан бері келіп тұрыпты, запрос көріп тұрсыздар ғой. Қазір Тимурлан қойып тұр. Именно бізде Фари құдаларына күтуде. Қазір лоббиға кіріп отырамыз. Сразу көп күттірмей ашып жібереміз. Таса жібереміз, Қазірде 110 лайк болып кетті, 120 лайк болса әрпі кетіп қалайын деп тұрыпты. Кімге барады екен, Қайсы өзімізді қарылпақтың боласың барады екен әрпі. Кеттік дәлше жігіттер. Мирамар картасы уже тайын жігіттер. Атақ сіздерге барлығы жігіттер. Бір 116, ё-моё жігіттер, расадан кетіп қалды ғой әрпі. Бізде сонша лайк басып отырсақ, әрпіні теза или басқа күштер алып кетеді. Тезаға жігіттер, теза алып кетсе, теза сіздерге береді оны, теза алып отырмайды әрпіні. Әрпі теза керек емес жігіттер. Теза қайта наоборот сіздерге және береді. Әрпі қосып берсе, қосып береді, әрпіні алмайды ол теза. Даже юстам алмайды, ол юст тұртты солайынша. Теза мәселен ұтады, алмайды ол теза. Қайта теза ұтсын деген жігіттер. Қайта сіздерге қоллап атқаларға береді. Еще біздерде как топи игрокларымыз басты өліп кетеді себебі деп так как мен аламан дейді, топты аламан дейді деген менің жігіттер. Қиналып қалады жігіттер. Егер жігіттер 150 лайк жинап тастасаңыздар бар ғой, және дәлше бассаңыздар топ 5-ке шығам МВП-ға 60 юстан жігіттер. Жинай аламыз ба? Что там? Желание бар ма жігіттер? 150 лайк жинап тастасаңыздар бірге 150 жинап тастасақ. Дальше қалай желание бар ма? Сіздермен келісемін жігіттер. 150 лайк жинап тастасаңыздар топ 5-ке шығам МВП 60 юз. РП қойылады жігіттер, ID беренді жігіттер. ID бар. Келісіп аламын жігіттер. Дальше келісі жақпан жігіттер. Дальше сіздерге ұсыныс. Сіздерге дальше ұсыныс. Давамлы ұсыныс сіздерге. Сол кезде көп адамда дәже көп адам сауғалы болып қалады. Дәже көп матч ойнамайды. Ойнамағанның өзінде. Бір 150 қаптастай аламыз ба? Басташ керек емес. Бір адам әріп алады, болғаны жігіттер. Егер топ 5-ке, как қазір 150 лайк жинап тастай алысаңыздар, бәріңіз біргіп және 123 лайк болды. Топ 5-ке шығам, МВП 60 юз. Именно осы матч үшін. Еще қызықлы болып өтеді жігіттер. 123, да? Жаңа мешпе жігіттер, 5 минутта 60 лайк жинап тастадыңдар. Дальше сіздер қолыңыздан келеді. Какой-то 25 лайкты сіздер жинап тастай аласыздар. 3 минутта. Да, сіздерге добрыймыз ғой жігіттер, атак. Добрый рыдба ғой алдарыңызда. Тек қолдап тастамайсыздар ма? Достарыңызға тарқатып басшы берсе жорады, бастырмайсыздар ма жораларыңызға? Достарыңызға как максимальный жіберіңіз стримді жігіттер. Қанша елі как өсу болса бізде басқа елдерге қарағанда барлық киберспортлар, спорт игроклары барлығы именно осы каналымыздан жігіттер шығады. Өсемендік игрокларымыздың барлығы осы каналдан шығады. Біздер қолдаймыз жігіттер соларды. Ешқандай
Олардан как пул дегендей, как басқа затлар сұрамаймыз. Бізге өсетін игрокlarımız керек. Өз сізге сенемін шекте. 131 лайк. Бір желу болып кетсе, топ 5-ге шейін МВП 600 и уже нақ болды. РП беретін болдық. Сіздердің қолдауларыңызға мен таң қалдым жектер. Сіздердің қолдауларыңызға, сіздердің бірі-біріңізге қолдауларыңызға. Да, күнделікті ондай қолдау жоқ еді, танылу керек. Бұл біріншісі жектер. Сіздерге просто так ұсыныс етіп едім, сразу 120 лайк болып кетті ғой жігіттер. Ол РП үшін еді. Қазір 120 лайк болса, ол РП-дан бөлек топ 5-ке шекем МВП 600. Келістік пе, или ойынды басай береміз бе жігіттер? РП беріледі, бірақ топ 1 МВП үшін. Ассалаумалейкум, қалайсыз? Уалейкум ассалам жігіттер. Либо кешегі 600 түспеді ғой. Кей, мен сізге барып, не десем болады? Сіздің айдыңызды бар тоғылменмен ғой мен. Кей, ұттыңыз ба? Значит, ұтқан болсаңыздар, рейдбаға жазыңдар. Рейдба сіздің юсыңызды көріп шығады. Сіздің айдыңызды көріп шығады. Кеше ұтқан болсаңыз, салып беріледі. Ешкімдігі қалып атқан жоқ. Лишний басқа игрокларымызды айнытпаңдар, админге жазасыздар, рейдбаға, телеграм-канал, телеграм группамызға өтіп қоямыз. И тазадан келгілер жігіттер, каналымызға ағза алып қоямыз. Бүгін 2100 ағайынға бүгін жетіп кетсек бар ғой жігіттер. Және РП, сіздер үшін жігіттер. Барлығы сіздер үшін. Так. Бүгін уже 2060 жігіттер. 2100 бүгін бола аламыз ба? Бүгін болсақ, да, ертең болатымыз анық екен. Ертең, значит, құрдан құры РП қойылып кететкен матчқа өзіне өзі жігіттер. Қазірде 131 лайк. Болды ма? Ойын басау керек, 20 лайк жинай алмадыңыз ғой жігіттер. Керек емес РП. РП қойылып болды, 120 лайк жиналып болды. РП қойылады қазіргі матчқа жігіттер. Балаларды айнытпаңдар шеттен келіп алып. Жігіттер, андай өзі бір лайк баспай отырып, қолының ұшында бесплатный ғана лайк баспай отырып, қолымызда как 1 секунд уақыт алмайтын, көп болса 1 секунд қой, жігіттер. Сөзді көбіртірмей қойып. Какой-то бір лайкты өзі баспай отырып, басқа дайын бастырмау керек та, біз сондай, ішімізде сондай болар бар. Ешкім етіп бар бермей жігіттер. Бір жақсы болса, екі жаман болады. Қазірде 150 лайк жиналмадық, ұсыныс берілді, бірақ 120 лайк жинап тастадық. РП қойылады қазіргі матч үшін, кеттік ал, басаймыз. ID қабылдап алуымыз керек, ID бар. Әзіргі матч үшін РП қойылған. Сіздер қолдадыңдар. Сіздер жетістіңдер жігіттер. 365, 99, 35. 150 лайк жиналмадыңдар ғой жігіттер. Так, мұнда жігіттер ID тасталынды. Болды, ID тасталынды жігіттер. Праг. Бізде Праг. Нешінші матч? Екінші матч. Мирамар. Мирамар жоқлар, алып қойыңлар жігіттер. Бізде тазадан келгелер көп, соларға түсіндіруіміз керек. Праг деген зат, бұл Праг турнир үшін таярлық практика жігіттер. Әзір телеграм-канал, телеграм группаға тасталмайды ғой. Никогда. Себебі игрокларымыз, қолдап отқан игрокларымыз барлығы осы жерде. Да, отолған юз или басқасының орнына жігіттер, пулларыңызды алуыңыз мүмкін. Алуыңызға болады, мүмкін емес. Мүмкін емес, мүмкін қайта. Как? Мен еде уақытты жаза алмай отырман, бірақ игрокларымыз тез кіріп келуде, 37 игрок ағып келді уже. Дариядай ағып келуде. Себебі барлық игрокларымыз осы жерде өсу
Мұны осы жерде екенін біледі еуропаларымыз. Так. Жігіттер, тазадан келгендер білесіздер ғой. Телеграм каналымыз бар. Киберспорт Каракалпак, Киберспорт Каракалпакистан. Каналда 1100-ге жақын адам бар. И как Телеграм группада болса 5,5 мыңдай адамымыз бар. Onun үшін Телеграм группа атастырылмайды. Себебі ютубтың каналымыздың өзінде де қанша еуропаларымыз ағып келуде. 67. Қазіргі матчын әріп қойылған, себебі как сіз барлығыз қолдадыңдар. Әрпі, жігіттер. Да, жігіттер, 179 уже 23-16. Телеграмға мен ашып тастайық. Кеуресін тастайым телеграмға. Себебі 80 еурок, ең алды еурокларымыз барлығы жайлас болған. 2600 адам болды телеграмда. Ё-моё. Біз таңғалуда. Қарбақта қолдау бар екен, жігіттер. Да, жігіттер. Қазірде 1 сағат 28 минут болды стрим болуға. Біздер 4 сағаттан кем стрим қылмаймыз, білесіздер. И көрініп тұрыпты 200 лайк бүгін жиналады. Сол үшін дәлше актив боласыздар и және дәлше әрпі қойылады, жігіттер. Жақын достарымызға және де жібереміз, және де тарқатамыз. И біздерде тез-тезден бастанады. И скоро ертеңнен бастап не десем болады, жігіттер. Скоро дегені, жақында дегені. Турнирский лобби ашады өзі, как ярым сағаттан 29 или 28 минуттан тосылады ғой бұл лобби. Как бұл турнирский лоббида 20 минуттан тосылады, жігіттер. Сол үшін бірнеше матч ойнауымызға болады күндегіден артығырақ. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Уже 100 игрок толды. Ойын басылып кетті, көп күттірілмеді. Даже секундта күтіп отырмадық. Себебі бізде строго стримге рахмет, Руслан Пабжем. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Ребят, екінші командадағы бір екіні кек қылса ешкім кек болмайды. Себебі сіздің еуропыңыз ол жерге жайласып ала алмайды, үлгер алмайды. Айна, спекасы қатынасып атқанлар бар ма? Оши. Ваннерлер қалды ғой, өтер. Каракалпак Киберспорт жігіттер, уже басыланды. Біздер өсудеміз. Күннен күнге бір қанша дәрежеде өсіп барудамыз. Так.
Так, десек жігіттер. Орыс болып кетсе. Жақсы кетті ғой. 17 слот. Да, болды. Біз таза командада екен. Қазірде. Ойынға қайтамыз.
Так, бізде киберспорт, Қарақалпақстан. Так, Extraction Game каналында, YouTube каналдамыз қазірде. Әші өсудеміз, VCF спорт еролықтары әрекетте, бұл пинг, бұл Yaşasın Özbekistan деген пинг жігіттер. 17-ші команда VCF спорт, әмде фейк еролықтарына қарсы ерекеде. Жақсы. Бір нок, ереке сауында. Да, екінші нок, қолда Исланек аружесі. Дәлше, бұл жақта VCF спорт еролықтары жетпелі шақ. Фейк еролықтары, толық составта екен азырғы матчта. Ninja, әмде. Slow. Бізде қоласыз ат қолыңға. Бірдің қолығын қолық VCF спорт. Ода қиын атларды қайдан табасыздар, қаяқтан табасыздар, жігіттер. Так, деп орысша сөйлеп қойып өтті қой. Сіздің қолуыңыз көрі жігіттер, менде. Өзбекшесі Қаяжан дейді ғой, сонда езіп отыр ғой жігіттер. Ғайлар қола отырамыз. Фейк, әмде VCF спорт. Өңірәт спорт, әмде 13 спорт өтінгі файт. Так, бұл жерде файт оғада қызықлы отырыпты. Так, ерекеде. Фейк слоу. Ninja. Так, VCF спорт ерулары әзірде. Бұл файтте жеңіске әрсі. Қарсы сара. Фейк командасы ерулары еді. Так, қай жақта еді? 13 спорт. Ұқса, енкес еруларымен бірге. Так. Саке, маке, ереке, банги, вонкел, азарде. Юкларымыз есабында. 18 команда 55 сигірға айтқанша жігітер. Қазірдегі матч ұшан топ РМБП, бір РП қойылған жігітер. Енді және де ұсыныс етеміз. Оның орнына полын алса да болады. Және ұсыныс етеміз. Топ жігітер. Топ 4 игрокымыз болады ғой. Сол, топ 4 игрокымыз. 4 игрокымыз 6 сүйістен алса болады. Айтылғандай, 150 лайк жиналымыз керек еді, бірақ 150 лайкқа жиналмадық. Ол кейінгі ұсыныс еді. Бірінші ұсынысымызда қалапақ өзіміздің YouTube-тағы қолаушылары, киберокlarımızdan қолаушылары оғада активлік етіп, болса қаралпаққыларға болсын жектер, өзіміздің ағайларымызға болсын деп активлік көрсетіп, 120 лайкты көз ашып жұмғанша жинап тастады да, 120 лайк деп айтып қойған едік. Жинап тасталды да әмде әрпі қойылып кетті. Не себесі игрокларымызға топ МВП игрокымызға жетіп барады, бұлай қалесе. Бізде ұнықлаймыз соны. S4 игрокларына қарсы көңілдәт eSport. Маке. Аяқ Макенің өзі көп қалды. Қалайда бір игрокын ноқтылып кете алды. Бұл жақта Банги. Банги өзін көрсетті. Бұл жақ ашық па не? Банги дәректі. Банги. Бұл файтта. S4 командасы игроклар тарапынан. Бізде таза команда. Келсе, ойына ашып өту жүзді қиын болады. Себебі бағысым күшлі. Ойнауытын игрокларымызда күшлі ойлары. Азыря 17 команда 51 игрок қалған. Бірақ статистикатын қарасаңыз жігіттер. Қоңырат eSport игроклары азырде құттырып атыпты. 8-14 килл. Топ ойнап атқан жоқ. Килл да жақсы. Лума прогоннан жақпай қалды. Что там? Фонк. Бізде жыла не деген күннен күнге өсуде фонкты білмедім сені.
Так, Мурат Esports. Ереке, Саке, Маке. 14 kill қазірде және соғырақ желі пракымызда еурокларымыз жартысы елі фул фрә 48 еуро. Файтқа жерде бұл күтіліп атырды. Ауыр айна қарағанда қараймыз әмесіне. Так, кімде файт болуы мүмкін? Қайсы командарымызда файт болуы мүмкін? Да, киберспорт өзіміздің PUBG Mobile бойынша өзіміздің қарылпақтың руфлары сіздер қолдап отырсаңыздар, әзірде қызғын ойларды руфларымызда көрсеңіздер болады. Банге Мурат Esports осы еурокларына қарсы уже келесі файт басылады жіберді. Осы Overkill нок Аксакацуки Феникс, Саски, Макака, Ержан қазірде минус. Акацуки еурокларына 5 kill қазірге есапта. Айрым еурокларымыз бар, ойынның басында ашылады ойына. Айрым еурокларымыз бар, ойын соңына қарай. Ойыннан ойынға ашылып баратын еурокларымыз да бар. Ішіне піскен ғой, короче. Так, салам алейкум, уалейкум ассалам. Баршиға, ассалам алейкум жігіттер, қош келдіңіздер. Ербол Бейсенбаев. Активлік үшін рахмет. Бой еклан еуклар. Пара бой. Бізге, Ербол Бейсенбаев, Өзбекстан командаларда бар ма, брат? Қазірде өзіміздің Қарылпақтың барлығы. Бізге ешқайсы жақтың еуроклары шарт емес, керек те емес. Бұл өзіміздің еурокларымыз өзіміз өткен жақсы. Себебі бізде ойын стиліміз өзгеше. Керек болса, басқа еуроклар, басқа елдегі еуроклар ойыны бізге түссін. Олар бізге емес. Себебі бізде шеттен еурокларымыздың ойыны ашылуы бізге қарағанда керек болса бізге келіп топ ойнай алсын. Басқа елдің еуроклары. Қане шақырамыз жігіттер. Бір шеттен барлық еурокларымыз шақырамыз. Шеттегі еурокларға. Біздің бұл жерде екенімізде хабар бар. Білмегендер де бар жігіттер. Максимали. Репост қылайық стремді. Қақатайық достарымызға. Иксу барон. Демейт. Барон. Иксу клан еуроклары. Қазірде хантерлерге қарсы. Демейт. Қақа. Күтті. Иксу. Парабой. Өләшсізден тек қарап қала алды. Парабой. Командасына жәрдем бере алмады жігіттер. Бар Өзбекстан командасы 2 команда. Көреміз. Көрсін ғане. Қайсы команда? Еш қашанда жігіттер. Еш қайсы. Қандай дәрежеде бола берсін. Бізге келсе болды, ол таза команда есептелінеді. Себебі біздің еурокларымыздың ойынын көрсе, PUBG-де кеше бастағандай болып қалады. Сондай ақылға түсіп қалады. Біздің ойыншыларымыздың ойын стиліне туып келмейді шеттегі басқа елдің еуроклары. Сол үшін біздің еурокларымызды жігіттер дәлше қолдауларыңызға сенеміз. Сіздердің қолдауларыңызға дәлше давамлы қолдауларыңызға сеніп өсуде. Парабой. Бұл жерде барлығы өзіміздің еуроклар ойын дәрежесінің өз минетімен өсіруде. Хантелер қарсы команда еурокын қате іздеуде. Себебі бұл бірінші тәжірибеде бой клан еурока Парабой. XU командасы еурокымен бірге. Дәуран, Қалмұрат Күрс, Құрат Қолсалам болды. Бұлдышы. Жарқ, балдың Дәуран. Дәуранды, Мұрат. Зе, 15 команда, 34 игрок. Вип, Ракс.
VIP, Rockstar PUBG, Еркін, Айдос, VIP, Қалдыкөл, яғни Акс, Ележан, Гризли, Антон, Қарақалпақ, да, Энкес, друзья. Күнделікті топы формада болып тұрған командаларымыз әзір емес қошыратылған себебі өзу бар. Аз ғана болса тоқтап қалса кешірілмейді бұл жағдай. Так, Акс, Ележан, Гризли, Антон, Қарақалпақ, 13 команда 31 игрок. Да, командаларымызда бір үмкетін азайып баруда, ізбезілікте. Себебі зона кішіреуде. Что-то и файт қайдасында. Так, ақақ, қияр. И так, бұл жерде. Бұл Өзбекстан. Büyük Devlet деген интернет чектен. Салам алейкум, баршаға. Тимур Гүнжай, алейкум ассалам. Қош келдіңдер, таза келгілер. Біздің каналымызға ағзал қоясыздар. Extraction Game. Күнделікті юз қолау жақсы болса, әрпіға айланып кететін практиларымыз. Прак дегеніміз хабар жоқлар турнир үшін таярлы жектер. Практика дегенді. Барлық игрокlarımыз жақсы формаға кірсе, сұраныс көп болса, бізде турнир атак сіздер үшін тайын жектер. Жоғары дәрежеде эмоция, бай, так, басқаша атмосферадағы турнир өткеледі. VIP, Роко, Конрад Еспорт, R, NKS, Альфа, Туран, Карло, Альфа, 95 Асукей. Яғни төрткіл қылан жігіттер бұлар. Төрткіл жігіттер. NKS топ-1 қыл. Да, NKS топ-1. NKS oldu mu? NKS bilmiyorum. Так, жігіттер. Давай игрокlarımızды дәрежесін бақалап, ойыншыларын бақалап, жаман болса, жаман болғанда адам жамалап қарасыңыздар. Ойынның дәрежесін бақалап жігіттер. Қандай дәрежеде? Қайсы команданың фанаттарымыз? Қайсы команда қалай ойнайды? Давай бақалап отырамыз. Себебі комментатор бұл сіздермен бірге жігіттер. Сіздердің қызметіңізде. Қайсы игрокlarımызды көрсетейік бұл? Кімді сұрасаңыз сол көрсетіледі жігіттер. Қантелер. Аксой. Деймейт, Цеза. Тек фари ғана минус. Аксой. Деймейт. Нәйкес. Қазіргі бір әмірді үшін әрті қолыған жігіттер. Қайсы игрокlarımız алады деген. Қане көрейік, кім, қайсы команда қолыншылар көп болса, сол команда топ-1 алады. Бізде 90% сондай. Оғау сөз емес, ол дәлелденген. Қайсы команданың қолыншылары көп болса, сол команда топ-1 алып отырыпты. Көбінесе жағдайда. Қандай ралық. Пақ етіп, бияқ қарап қашты. Так, Хантелер. Ротация мергасыруда. Да, бізде 95 игрокlarындағы файттан бір көріп қоямыз. Абугол, Шерп, кейін квазиде минус. Монстер минус. Және бір игрокқа минус. Карло, яғни 95. Карло тарапынан. Нок, Абугол. Да, Абугол өз уақытында жетіп келе алды. Ол яғни 95 әмде дегені ол да 4 күлған жігіттері. NKS көрсетің, NKS топ-1 го, NKS аққа. NKS-тің қолышары көп, бірақ NKS-ті көрмей атырмыз ғой. VIP бар, Спорт бар, NKS-тен жалғызғана бір игрок бар екен. NKS бұл 1, 2, 3, 4, 5 деген команда. Как нумерация қылған NKS бұл өз күнделікті көрілген NKS-тің емес. Бұл басқа команда. Не десем ат? Ну, киберспорт емес. Бұл басқа NKS. Бұл да солай шығар бәлкім жігіттер. Бірақ қарылпақты. 95 регион, 4 күлғана, 95 как регион 4 күлғана. ECF спорт өзіміздің VCF. Хантерлер бұл TMO Hunters. VIP Қалдыкөл. Бар, Конрад Еспорт бар. Так, RS бізде, короче, 7 команда. 9 команда, 7 командаға түсіп кетті, знаешь?
Конграт eSport қолдап отқан командаңыз қазірде минусқа ұшырап қалды. Каэт. Бар, үміт бар. Үміт бұл Бангиға байланысты. Банги hamda Academate-ға байланысты. Сезон Нуак жағында енді. И молот өз уақытында жетіп. Ғалап емес. Хантелер. Жерде ойын тоқтатуға. Сұлу түтінмен минусқа шығартылды Хантелер. Яғни сізге белгілі стример әзірде. Сіздердің қолдап отқан стримеріңіз Цеза PUBG. Әзірде минусқа шығартылды. Кімсе Конграт eSport. Өз ауылыстары қоңыратлы игрокlarımızdan минусқа шығартылды. Қазірде 6 команда 16 игрок. Әрпі қойылған матч. Бұл жерде 6 команда да өйген. 16 игрокымыз да өйген. Бір дана әрпі үшін. Жаман емес себебі өздері қалеске сұмманы көз алса да болады. Одан кейін жігіттер, бізде ең арзан, ең тез, ең берекелі юз бізде. Так, бізде жігіттер. Аз ғана нансыз қалып қалды. Так, біздің өзіміздің күнделікті командамыз 95 регион командасы да қиналып қалды. Таза командаларға қарсы, таза игрокlarımызға қарсы. Себебі бізде көзге көрінбей жатқан палеттің астында дейді жігіттер. Көзге айтқанда. Так, көзге айтқанда жігіттер. Палеттің астында дейді ғой. Сондай балалар оғада көп. Талант бар ғой жігіттер өзіміздің. Жігіттері, ағайлар қолдап отырайық сол үшін. Барлығы өзіміздің қарекендікі. VIP, VCF. Және де әзірде крупный командалардан 95. Шалғысқан игрок Абугод. Сенсе болатын, сенсе арзитін игрокларымыз. Әмде Fake, Rocco, PS Ali, Любай Лейдер. Минус. Игрокымыз. Так, VIP игроклары Full. VCF игроклары, EP игрок, всех андышы. Жақсы формада. Өліп кеттім, арттан келді. Жаңа жоқ. Бұраттан қайсы командар қалды. 95, VCF, VIP, әмде бізде таза команда. Қазақша жүлдегерлер дейді ғой. Фейк шақа. Яғни фейк төсек болады. Рокко, пиасали.
Zona kişirude. Дальше keyingi zona aniq. Kim sen? VIP yo'qlar, ha? Aytganimizga jigitlar, және nok. To'liq bo'lуына qaramasdan, hozirda minusga sho'rtilajaq VIP yo'qlar. Aydos, Erkan. Meni o'zini kela oldi. Восстановление bo'ldi. Bu gol 95 uchun kurashadi. Qo'llovchilari bormi, jigitlar? Qo'llovchilari. Так, 95 region. Hech qaysi игрок emas, zonada emas. Hech qaysi komanda. Bu yerda 9 игрокimizning birivi, ya'ni Erputolga ehtimollar juda yuqori. Sebebi hozirgi match uchun YouTube'dagi aydlarimiz qo'llab tashlagani uchun. Aktivda bomba qilib tashlagani uchun aytilgan ozgina usulning o'zini yaxshi o'z vaqtidan burun o'rnab tashlagani uchun Erpo qo'yilib ketdi. Негізі 600, какой-то 600 үшін әрекетленіп еді. Бірақ 600 жігіттер бір күнде қанша болады? Егер бір күнде матчтың барлығын отып тастасаңыздар қанша болады? Бір аптада қанша болады? Бір айда ота берсеңіздер қанша болады? Ол аяқ астынан жігіттер какой-то сіздің ойыныңызды көрсетіп, ойыныңызды өсіру барысында тоқтамаңыздың арқасында юзіп аласыздар. Біздермен бірге болсаңыздар. Бір күнге болатын прак, қалпақ геройлармен бірге. Арканы жігіттер. Ойнамасаңыздар, бір ғана лайкыңызды басып кетсеңіздер. Басқа геройларымызда. Хотя қарпақ геройларымыз шығу үшін өз үлесіңізді қосқан боласыздар. Әмеңіздің әрекетіңіз орны бар. Ешкімге етібар бермеңіздер жігіттер. Себебі айымтушылар көп. Бір жақсы болса, екі жаман болады жігіттер. Әзірде 4 команда. Команду саны азайып жоқ, бірақ геройларымыз саны азайды. Бұл VIP-тен еді. Айдос әмде VIP. Нолайым герой. Бір гранатамен. Айдостан. Бізде таза команда геройларымыз. Яғни фейк. Нок. Молат. Анық емес. Бұл жақта 95 геройға бұл год. Күтіп алса болады. Әлбетті күтіп алады. Бұндай жағдайды қолдан бермейді. Себебі реакцияға шумылыған геройлар именно 95-тен шығады. Bootcamp королері 95-тен шығады. Аха. Bu gol. Паук келді деп, короче. Мен төмен жоғардан түспеймін деп тұрға. Дәл шемінсен мінемен деп тұрға bu gol. Да, зонада. Жақсы позициялы, енді как орындап қимылдамасы ем болады. Себебі 4 команда 5 игрок. 5 FPS спортировка шех. Жақсы момент іздеуде, технесіне ұзақтан қарап тұрды. Так. Да, минус бізде таза команда. Таза игроклар емес. Как? Айдос, VIP, Бугот, әмде псия. Бізде патуамызда зілі актив. Ол командаларымыз. VIP айдос, VIP, әмде псия. Футболға көреміз. Қайсы команда игроклары топ ойнай алады. И сол топқа дейін алған команданың ең жақсы игрокі, МВП алған игрокі, Эрпо ұтып алады. Именно осы матчта. Да, және Эрпо қойылады жігіттер. Сіздер бірігіп, давай дальше 200 лайк жинап таси алсаңыздар, кейінгі матчқа және Эрпо қойылады жігіттер. Қазір екі команда. Висяфиро қазірде минусқа шығартылды. VIP әмде 95. Давай құтырамыз жігіттер, қане. Сіздер күнделіктіден көре күшілсіздер. Сіздердің қолларыңыздан келеді ғой. Тек өсу сіздерге жарасады. Қарпақ кибер спорты как сол үшін жігіттер. Так, Абукот, VIP, Айдос. Так, VIP, қалды көл, әмде 95 регион. 4 көл. Ооо. Да, позиция өзгертпесе болмайды. Деген шешімге келді Айдос. О! Граната Айдос тауып ала берді. Да, ID пароль жігіттер.
YouTube каналға тасталады. Telegram каналға, Telegram группаға тасталады жігіттер. Просто так кеш тасталады, кеш. Себебі бұл жақта адам көп. 1-2 минутта толып қалады. Сол үшін сол жерден келіп ID парольді ала берсеңіздер болады. Ай, маған лақтыра жаққа мұны. Как? Так, да, ойын соңы. Финал. VIP әмде 95. 1-2. Я маса 2-1. Так. Да, 95 аду голда харекет істеп атыпты. Жалғыз. Так, қайсы команда топ болады жігіттер? Күтіп отырамыз, бақылаймыз ойларына. Так, бақа береміз. Кімнің қолдаушылары көп? Қайсы команданың қолдаушылары көп? Да, сіздерге жігіттер, фишка. Какой-то 200 лайк жинап тастасақ бар ғой. Және әрпа қойылып кетеді. Кейінгі матч үшін. Қанеш, достарымызға как тарғатамыз. Лайк баспаған басақ қане кен жігіттер. Асып кетсе, как бірнеше секундтар уақытымыз алады. И сіз болмасаңыз басқа өзіміздің Қаралпақтікі жігіттер. Барлық өзіміздің Қаралпақтың қарекең жігіттері өзіміздікіне бұйырады. Күнделікті актив болсақ, әр күні әрпі қойылады. Солай актив болсақ болды жігіттер. Жетерлі. Басқасы керек емес. 95 Абу, да, 4 күннің қолдаушылар бар. Қақты? VIP қайда? Қанлыкөл. Иә, зона жүрді. Зона жүрді ме? Зона? Яқшы жүрген жоқ, жігіттер. Абу гол. Почти демалмайды тұрды. Да, жігіттер, сіздер барлығыз біргесіздер. Сіздер алдыңғыдай. Және азғана ұсыныстың өзіңіз бірігіп, қарекеннің өзіміздің жігіттерімізге жиналысып, әріп алып бере аласыздар. Ол үшін не істеу керек? Какой-то жігіттер. Easy, 150 лайк тұрды ғой. Соны 200-ге жеткізіп тастасақ болды. Соны 200-ге жеткізіп тастасақ, және кейінгі матч үшін әрпі қойылады жігіттер. Бұғаны әрпі. Жақсы емес пе? Да, енді кереді, қазірде Қаралпақтың жігіттері барлығы өзімізгі солай қоллау арқасында ұйғылықтарымыз өсуден тоқтамайды. Ассаламу алейкум, баршаға ассаламу алейкум жігіттер. Бізде эмоцияны ұстап тұрды бұл командаларымыз. VIP Қанлыкөл әмде 95 регион. Топ 1-ге 600 тасап беріңді әлтімаз. Топ 1-ге 600 тасап беріледі. Топ 10-ға? Топ 10-ға дейміз жігіттер. Son жере, давай 500 лайк жинаймыз жігіттер. Топ 10-ға дейін 600 берілеміз. Я болмаса күнде 5 әрпа подарок қыламыз. Топ 10-ға подарок қыламыз тәже. 90 Абугот. Молодец, жалғыз болуына қарамастан, Абугот 95 үшін. Біз айран қалдырды. Абугот Мамедті берген жоқ. Себебі VIP Қанлыкөл бетон деген аты бар. Регион реакция жұмыл болған деген аты бар. Және өз ойынын көрсетті, дәрежесін көрсетті. 95 регион. Қазірде топ 1 ала алды. 9 килосымен 95 регион өзіміздің 4 гол кланы жігіттері. Да, молодец. Абугот өз минеті үшін өзін көрсетті. Абугот әмде әріп отып алды. Бұл сіздердің қолдауларыңыз арқасында. Өзіңіздің қолдауларыңыз арқасында жігіттер. Сіздердің қолдауларыңыз арқасында Абугот әріп отып алды. Себебі олың
сіздерге енді сіздердің как өз ойынның дәрежесін көрсетті көрдіңдер және де сіздер 120 лайк жаңарықта айтылған ұсынысты сразу оралап тастадыңдар. Соның арқасында 600 ұтып алу керек еді бұл иә ол 600 әрпіға айлап кеткен еді. 120 лайк жинап тастағанымыз үшін ол әрп ұтып алды қазірде. Бұл хабарласса болады, әрпіні алады. Топ 5-ке шейін 600 тастап бересіз бе? Яқ. Топ 120 лайк қана жинай алдық. Ол бағана жинауымыз керек еді. Айтылған уақытта 120 лайк жинағанымызда, бағана айтылған уақытымызда бастан бұрын. Так, топ 5-ке шейін МВП-ға 600 берілетін еді жігіттер. Давай қане, дальше жинақ беріледі, барлығы беріледі бағалесе. Сіздер телеграмда жазып қойдым. Болды 95К. Давай жігіттер, кейінгі матчқа және әрпі қойылсын десеңіздер, қане ұсыныс сіздерге және бірге аласыздар ма? Қалпақ киберспортын бірге көтереміз. 200 лайк болса как? Және кейінгі матчын әрпі 600 қойылып отырыпты, бірақ әрбір матчын 100 қойылады. Біздер давам етеміз қазірде 95 регион, топ 1, 9 келісемен, топ 1, жақса VIP Алныкөл, VIP Rockstar PUBG, VIP Еркін, Айдос, VIP Алныкөл қазірде топ 2, 10 келісемен. Топ 3-те болса VCF eSport, Ереке, Арабский, Псех, Шейх, VIP ируқлары, 10 келісемен, топ 3, VCF eSport ируқлары да, 10 кел бұларда. Он емес, топ 4-те болса Fake клан ируқлары, так, Пьес Али, Фейк Шаха, Елубай лидер, Рокха. Бұларда да 7 кел, жаман емес, Проб, РС, топ 5-те 0 кел. Так, топ 6-да Кумрат eSport, 18 кел. Жақсы. Тема фантас. Бұларда вишне келсіз шықпайды. Өзіне тән хантелер 13 кел. Лимит, Цеза, Вари, Заксой, Уса, Хамди 10 келуқлары, топ 8-де 0 кел. Акацуке, топ 9-да 5 кел. Так, Демер, Голден, TWG, топ 10-да жігіттеріміз 1 кел. 95 регион, 95, как Д, топ 11-де 4 көл, яғни 3 кел. Аде, Хантелер, топ 12-де 1 кел. Ерохадан 9 киберспорт, топ 13-те. Сіз сұраған 9 киберспорт 13-ші орынмен шекленді. 1 келменен Акацуки игроки елейжан. Топ 14-те болсайсыз. Донатер, Бека, Акамбек, НКС. 1 кел топ 14-те. Себебі топ нәтиже көрсеткен игрокларымыз жақсы кел қылған үшін бұларға кел жетіп қойған. XO, топ 15-те 3 кел. Бізде таза команда. XP, VCF, топ 16-да 2 кел. Топ 17-де жігіттеріміз 1 кел. Hero'дан S4S бізде таза мима команда 1 кел. 18-ші орында Fake клан игроклары топ 19-да 0 кел. Hero топ 20-да 1 кел. Ораздан Кес, Мис, Полотбаев топ 21-де 1 кел. Кес, Кен, Кумрат eSport топ 22-де 0 кел. Хантелер, Кемон Хантер топ 23-де 4 кел. Топ 24-де 2 кел. Топ 25-де NX, Хамде Эна 0 кел. 95 реген 4 кылған жіктері 9 келменің. Топ 1. Бұқлаймыз 4 кел. Банги ең көп кел қалған игрокымыз екен. Банги ең жақсы игрок спасение. Шабы год. РП алылса болады. Де Меркинг ду деген менға болды. Білдік. Бақас картада ойнаймыз, жігіттер. Эрангел картасында ойнаймыз. Оны барлық игрокымызға викенде қылайық десек, как оны өзгерте алмаймыз. Себебі барлық игрокымыз загрузка етуге тура келеді. И сіздерге ұсыныс жігіттер.
Так. Кеттік. Мұнда, жігіттер, мұнда сізбен бірге барлығымыз осылай істеуіміз керек. Біз не істеп жатырмыз, жігіттер? Әрбір елдің өзінің байрағы болады, тура ма? Так, жігіттер. Мұнда PUBG-ға hello дегені, сәлем, ассалаумалейкум дегенсек те болады, себебі солай переводы қояқты. Ілтимас, Қарақалпақстан Республикасы байрағын ойынымызға қосың. Біздер өз байрағымыз астында ойнауда қалимыз дегені, жігіттер. Солай жібересіздер. Әрбіріңіздің пікіріңіз ол жақта орынлы. Біздер сенем, жігіттер, әрбіріңізге солай істеуіміз керек. Сіздерге тұғынық видеосын қазірде қойылып беріледі. Сол ынтыбар беріп, давай әммеміз осы жерде соны жазып беріп, мен істедім деп, жігіттер, әммеміз қане істедік деп бәріміз жібереміз, птичка как болмаса болды деп, как бір қане әммеңіз белгі берің чатта. Біз сізді күтіп отырамыз, жігіттер. Біз сіздерге видео ролик қойып береміз, сіздерге түсіндіріс ретінде сіздерге чатқа тастап беремін, қалай жазу керек екен. Чатқа қараң, жігіттер. Қолдан жазып отырмаңдар. Мұны сіздерге чатқа жазылды. Эрангелде болсын, эрангелде болады, жігіттер. Чаттағы міне жоғарыда закрепить етіп қойды болмаса, сол SMS-ті аласыздар, жігіттер. Прак бағыста Дейван Прак болмайды. Мен жазған болсаң қойып тұрып, Дейван. Сені блокировка қылып тұрамын. Жақсы мақсатты, жақсы ниетті. Бұл жерде чат тасталынды, жігіттер. Барлығымыз практы өзіміздің Қарақалпақстан байрақ астында ойнағымыз келеді. Тура ма, жігіттер? Чатқа тасталынды. Соны сіздер қаяқтан еғасыр. Свайлт астында мына белгі бар. Отчетты басасыздар, жігіттер. Сөйтіп, нерде другой деп егілесіздер. Осы жерге, жігіттер. Жаздық қой, жігіттер. SMS-ті осы жерге жібересіздер, отправить басасыздар. Біздер қазір ғана жаздық, жігіттер. Бағана сетік ребе бракшын. Да, жазбағалар, жігіттер. Қане жаздым дегілер, қане. Барлығыңыз жаздым дегілер, жігіттер. Күнде қайта жіберің, жігіттер. Қайта жіберің. Қайта жіберің. Сіздерге видеоролик және қойып беріледі қазір, жігіттер. Мұнда. Өзіміздің Қарақалпақтың баласы тез селген. Именно сіздер үшін. Максимальный тарқатуымыз керек стримді. Ассалаумалейкум бәршеге достар. Бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема
біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойынын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobileға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисшелеп жаздым. Деп жаздым: ассаламу алейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызбен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламан. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTok'та барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG ETA. Осы жерге саламан осы видеоны, сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз, барынша тезірек мақсатымызға ересеміз, достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады, достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап-қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады, достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин, пароль әммесі сол жерге тасталынады, достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар, достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әммеңізге рахмет, достар. Осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем. Так, жігіттер. Уақытыңызды алғанымнан тура деп ойлаймын, жігіттер. 3 қана минут уақытыңызды алдым. Турман, жігіттер. Как чатқа тасталынды, чатта ғана копиялап алып, мына жақта сіздер үшін отчет, бұл жақта другой целесар. Отчет деген қақта, жігіттер. Қалай тауып алды? Отчет бұл жақта, жігіттер. Мұнда смайлик бар. Смайликтің астында отчет дегені бар. Соны другойды сайлайсар и жазасар. Мен копиялап алған жоқ, копияладым әзірде менде мүмкін жоқ. Сол үшін сіздермен бірге осы жерге жазасар жеке. Осыны көз алдыңызда, мұнда мен іспенен дәлелдеп көрсетемін сіздерге. И потом сразу матчты давамлы қыламыз. Егер сіздер оған шекем бірге фишка сіздерге 200 лайк жинап тастасаңыздар, жігіттер, РП қойылады. И қазіргі істі неге істеп сіздер әрқайсыңыз Қарақалпақстан, жігіттер, өзіңіздің байрағыңыз астында ойнауды қалайсыздар ма, жігіттер, істеуіміз керек. Барлығымыз бір дауысқа иеміз. И жаңағы видеороликте барлығы үйретілген. Достарымызға тарқатамыз, әр күні тастап тұрамыз, ерінбей, жігіттер. PUBG-да уже шаршап, мынадай алышып кетсін. Бұлар біздерді тыныш қоймайды екен ғой. Барлығы бірігіп жатыр екен ғой деп, жігіттер. Және тастаймын сіздерге. Флаг оф, сәлем, ілтимас. Қарақалпақстан байрағын ойынға қосың. Яғни флаг оф зе Қарақалпақстан.
Да, всех что-то саған қалпақсан байрақ керек емес пе? Бізге керек, сол үшін азғана туарлы отырайық. Білмегендер бар. Да, міне, өз байрағының астында ойнауды қалеймен деген жігіттер. Мен өзім жігіттер, комментатор болып сіздермен бірге бірнеше мәрте таслап отырмыз. Republic қалып қойды. Republic қалып қойса жігіттер, мен бір мәрте емес, бірнеше мәрте таслап отырмын жігіттер. Сіздердің алдыңызда таслап отырмын. Сіздердің алдыңызда болмасам да таслаймын. Republic жазылымын бар. Жігіттер, сол хабарың жоқлар. Достарыңыздың телефонынан да болса, как айтың достарыңызға түсіндірің, осындай болады жағдай деп жігіттер. Барлығымыз таслап отырып істең. Енді осы сезонға кеш, себебі жақында ғана басталды, кейінгі сезон басталады. Сол кезде байрақ қосылу керек. Мен жаздым. Болды жігіттер, әммеңіз отчетты как ұстай. Бір-біріңізге жаздым десеңіздер, сондай орталықта болса, басқа игрокларымыздан как жүрген орталығыңызға байланысты. Басқа достарыңыздан мына әрекет бар ғой. Значит, онда нәтиже бар дейді, басқа игрокларымызда бір-бірін қолдауды үйренеді. Сіздерден үйренеді. Гуайдия. Жігіттер, барлығы тайын. Так, енді давамлы ойын көруіміз керек. Барлығымыз түсіндіңдер ғой жігіттер. Сіздерге сенеміз. Так, кейінгі бірақ бізде 3-ші карта, қазіргі матчта 95 өрген игроклар, топ 1.
Ассалаумағалейкум баршаға достар, бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobileға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады? Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисшелеп жаздым. Деп жаздым: ассалаумағалейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламын. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментарий арасында ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobileға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Ассалаумағалейкум баршаға достар, бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеороликті таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobileға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады? Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисшелеп жаздым. Деп жаздым: ассалаумағалейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламын. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментарий арасында ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobileға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламын. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарийға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTokта ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobileға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG Yeta. Осы жерге саламан осы видеоны, сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап-қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әммеңізге рахмет достар. Осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobileға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сізден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әммеңізге рахмет. Қош, сау, саламат болыңыз.
Ассалаумағалейкум баршаға достар, бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп берместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисчелеп жаздым. Деп жаздым: ассалаумағалейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясында ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламын. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTok'та барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG Yeta. Осы жерге саламан осы видеоны, сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз, барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз, достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады, достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ақса болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап-қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады, достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады, достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар, достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әммеңізге рахмет, достар. Осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сізден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әммеңізге рахмет. Қош, сау, саламат болың. Ассалаумағалейкум баршаға достар, бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп берместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobile'ға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеороликті таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисчелеп жаздым. Деп жаздым: ассалаумағалейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясында ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламан. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTok'та барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі
ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG ETA. Осы жерге саламан, осы видеоны сол жерден комментариясына отметкелеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады бұл каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming. Ассалаумағалейкум баршаға достар, бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисшелеп жаздым. Деп жаздым: ассалаумағалейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, әмме платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдап қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкелеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламан. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкелеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTok'та барынша үлкен ретке шығаруымыз керек достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG ETA. Осы жерге саламан, осы видеоны сол жерден комментариясына отметкелеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады бұл каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім.
Hammangizga rahmet dostlar. Осы видеоны кең үлкен қылып рекке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сізден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Hammangizga rahmet. Xo'sh, sog' salomat bo'lin. Assalomu alaykum barchaga do'stlar. Бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп берместен ақырына жекем көруіңізді iltimos етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobile'ға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған. Сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім.
Ассалаумағалейкум баршаға достар, бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисшелеп жаздым. Деп жаздым: ассалаумағалейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламын. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламын. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTokта ләжіп барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG Yeta. Осы жерге саламан осы видеоны, сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз, достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады, достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап-қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады, достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады, достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар, достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әммеңізге рахмет, достар. Осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сіздерден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әммеңізге рахмет. Қош, сау, саламат болың. Ассалаумағалейкум баршаға достар, бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobile'ға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисшелеп жаздым. Деп жаздым: ассалаумағалейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін.
мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma platformalarga salaman. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызбен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы даярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламын. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTok'та барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG Yeta. Осы жерге саламан, осы видеоны сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз, барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз, достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады, достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап-қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады, достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге Telegram каналға логин пароль әммесі сол жерге тасталынады, достар, Telegram каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар, достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның әмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әмеңізге рахмет, достар. Осы видеоны кең үлкен қылып ретке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobile'ға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сізден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әмеңізге рахмет. Қош, сау, саламат болың. Ассаламу-алейкум баршаға, достар. Бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobile'ға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеороликті таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobile'ға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисчелеп жаздым. Деп жаздым: ассаламу-алейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, hamma платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызбен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына ретке шығарсақ, осы видео PUBG Mobile'ға шекем жетіп барса, Құда қаласа, кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы даярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламын. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTok'та барынша үлкен ретке шығаруымыз керек, достар. Себебі ретке шықпаса, бұл PUBG Mobile'ға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG Yeta. Осы жерге саламан, осы видеоны сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз, барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз, достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады, достар. Әммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап-қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа, осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің Telegram каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады, достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде.
сол жерге телеграм каналға логин пароль һәммәсе сол жерге тасталынады достар, телеграм каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның һәмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әмеңізге рахмет достар. Осы видеоны кең үлкен қылып рекке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobileға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сіздерден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әмеңізге рахмет. Қош, сау, саламат болың. Ассаламу алейкум баршаға достар. Бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobileға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисчелеп жаздым. Деп жаздым: ассаламу алейкум, ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды ілтимас етемін. Мен өз байрағымның астында ойнауды қалаймын деп жазып кеттім. Кейін осы видеоны мен TikTokқа және Instagramға, һәмме платформаларға саламан. Сол жерде сіздердің қолдау-қуатлауларыңызмен бірге PUBG Mobile'ды отметкілеп, сол комментариясына рекке шығарсақ, осы видео PUBG Mobileға шекем жетіп барса, Құда қаласа кейінгі сезоннан бастап Қарақалпақстанның байрағын қосады деген мен үміттемін. Осы таярлап жатқан видеомды мен Instagramға саламан. Instagramға кіріп, PUBG Mobile'ды комментарияға отметкілеп кетсеңіз, соларға тезірек жетіп барады. И және де осы видеоны TikTok'та барынша үлкен рекке шығаруымыз керек достар. Себебі рекке шықпаса, бұл PUBG Mobileға жетіп бармаса, бұл видео оларға жетіп бармаса, байрақ, Қарақалпақстанның байрағы кірітілмейді деп ойлаймын меніңше. Қазір мен өзімнің Instagram аккаунтымды көрсетіп өтемін. Keza PUBG ETA. Осы жерге саламан осы видеоны, сол жерден комментариясына отметкілеп кетсеңіз, барынша тезірек мақсатымызға ерсеміз достар. Және де әр күні YouTube каналымызда сағат 21:00-де стрим болады достар. Һәммеңізді күтіп қаламан сол жерде. Каналға ағза болып, лайк басып, подписка басып, бізді қолдап-қуатлап отырсаңыз, Құда қаласа осы Қарақалпақстанды жоғары жаққа көтереміз деген үміттемін. Және де біздің телеграм каналымызға да ағза болып қойсаңыз болады достар. Ол жерде UC сервисіміз бар, прак болады әр күні бізде. Сол жерге телеграм каналға логин пароль һәммәсе сол жерге тасталынады достар, телеграм каналымызға. Және де бұл жерде менің партнерский YouTube каналым бар достар, Extra Action Gaming деген. Әр күні сағат 21:00-де прак болады ол каналда. Ол практа Қарақалпақстанның һәмме командалары қатынасып, әр күні UC-лі және де RP-лі лоббилар, праклар болады сол каналда, Extra Action Gaming каналында. Сол каналға да өтіп, ағза болып қойыңызды ілтимас етер едім. Әмеңізге рахмет достар. Осы видеоны кең үлкен қылып рекке шығарып, Құда қаласа PUBG Mobileға жетіп баруына шекем жәрдем берсеңіз, мен сіздерден үлкен миннаттар боламын. Сіздермен Сеза PUBG каналы болды. Әмеңізге рахмет. Қош, сау, саламат болың. Ассаламу алейкум баршаға достар. Бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті басқа ойнайтын ем, кейін де бір-екі балалармен ерексіп қалдым. Ассаламу алейкум баршаға достар. Бұл мен Сеза PUBG. Осы видеороликті өткізіп жіберместен ақырына жекем көруіңізді ілтимас етер едім. Себебі қазіргі уақытта глобал проблема. Біз 3-4 жылдан бері PUBG Mobile ойын ойнаймыз, бірақ та Қарақалпақстанның байрағы жоқ. Сол байрақты PUBG Mobileға кіріту мақсатында мен осы видеороликті таярладым. Бұл видеоролигіммен мен не демекшімін? Мен PUBG Mobile'дың жәрдем сервисінде алдын жазған уақытымда менен видеоролик сұрады. Білмеймін қандай видеоролик сұраған, сол себептен де осы видеоролик таярлауды өзіме мақсат еттім. PUBG Mobileға қандай қылып өзіміздің Қарақалпақстан байрағын қостырсақ болады. Оның үшін біз настройка бөлімінен отчет бөліміне кіріп, төменде другие бөлімін таңлап, сол жерге жазамыз. Мен англисчелеп жаздым.
деп жаздым. Ассалаумағалейкум. Ойынға Қарақалпақстан байрағын қосуыңызды iltimos етемін. Мен Шаршама. Болды. Так. Жігіттер, көп уақыт кетіп қалды. Күттіріп қойдым. Микрофонда насазылықтар болып қалды. Дегенмен ешқандай есептар бермейміз. Дауымлы баса береміз. Сіздер себебі күтіп отырсыздар. Ироқтарымыз ақырғы емес, дальше ойын бар деп айтылған. Сол үшін қазірге сәл болса ұйқыны ашу мақсатында басқаша күтте болса өзгеріс кіртейік. Жігіттер, қазіргі матчқа сандук ойнайық. Сандук картасы. Жігіттер, қазірге сандук. Бізге керек. Сандук. Так, қазір сізден шақырып жігіттер. Да, ойнап қосайым жігіттер. Сандукты да бір ойнап көрген қане. Ерангел болсын қылайық. Ерангел жігіттер. Ерангел сіздің дауыс қане? Дауыс көп адам енді сандук өзгертіп көрейік деген жағдайлар айтылып отыр.
Так, жігіттер, сіздер қойжақ бізге өзіміздің құдаларды күтетін болар керек. Меніңше энкестен толады, энкес. Так, фокус. Ауырайда. Қасым яқет. Короче, энкес рақет қой. Қойып тұр. Убайдыла да бар ғой. Убайдыла? Қызмет өт. Убайдыла? Так, жігіттер, сандық карта қалыңыз. Левик келіспейді жігіттер. Басқа турнирлерде сандық бар, білесіздер. Так, жаңағы ақырғы матч жігіттер картада ақырында азғана насыздық болды. Не десем, дауыс қоялды. Сіздер ұйқылмаймыз, дальше актив болсаңыздар жігіттер бола береді. Егер 172 лайк какой-то жігіттер 28 лайк, дальше 200 қылып тастасақ, 28 лайк, яғни 28 лайк қосылса 200 лайк болады ғой, сол 200 лайк жинап тастаса, бұдан кейін қандай карта болса, игрокlar қалған санына қарап, активлігіне қарап, ең кіріп атқан игрокларымызға қарап, әрпі қойып кетеді. 200 лайк жинай алсақ жігіттер. Сол үшін дальше басамыз. Давай әзірше 180 қыламыз. ID берің, жігіттер, ID келеді қазір. ID сразу тастап береді. Сіздер үшін ғой бары. Қазірде санук картасы, ол санук буткемп емес. Біздер буткемп қылып ойнайтын үйреніп қалғансыздар. Бірақ буткемп емес, қадымғы санукта праг ойнаймыз жігіттер. Отырмыз ғой күтіп, қане. Жігіттер, мұнда ғой, сіздер күтіп отқаныңызды білемін ғой. Сол үшін айтылған сөз, айтылған уақытын дальше басамыз. Давай соң үшін дальше лайкларды толтырып тастайық. Кім бөлет тастайық. Санук, Мирамар жігіттер, Мирамар. Қиын болады ғой. Так, праг біздер кеш бастадық дегенмен күнделікті нәтижені жаңалап отырмыз. Так. Пароль бір. Старт. Өзі 10 минут қойым жігіттер. Өз бір. 28. Кіре береміз. Біздер дальше давам ете береміз жігіттер. Шын жүректен жігіттер қолдап, басылқаларға души рахмет. Құрметті жігіттер. Да, сіздермен өзіміздің қарекеңден киберспорт бойынша игрокlara
Киберспорт ұсталары. Бірінші мәрте Санукта Праг ойнадық. Санук ойнадық, күнде ойнап жетпіз, бірақ ол да буткемп еді. Бұл Санукта Праг. Топ 1 MVP 600 жігіттер. Жігіттер, мейрамға өзгерте алмаймыз. Уақыт аз ғана қалды, 7 минут. Көйте 7 минут. Алло, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, қалай қалыңыз, жақсымысың? Біраз. Қалай өзің? Аллаға шүкір. Ана жаңа стрим платно үйретіп жібермесең ба? Енді қазір стрим ашып қойдың ба? Стрим ашып қойдың ба? Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам, қалай амансыздар ма? Чаттағылар. Қазбек'e 1 minut xatlab qo'yib keting. Шақырсам қабылдамадың, бос қойдың. Қашан? Ғана Бағана пабқа кіріп тастап кеткен ғой телефонды. Ассаламу алейкум, брат. Уалейкум ассалам, ассаламу алейкум, қалай амансыздар ма? Біраз ойнаймыз ба? Ойнаймыз қазір. Расыл келдің. Фариям шаман дейді. Ассаламу алейкум. Уалейкум, қалай? Қанжамыз ба? Брат, UC лобби бола ма? Құда қаласа болады ғой UC лобби. Қазір қойып бір лобби атып жіберейін. Қарақалпақ сыйла, әлбетте қарақалпақ сыйла. Исламбек микс спам болып қалмадың ба? Жазып жіберсе, спам мына Найкбот деген что-то спам бола ма өзіне өзі? Қарақалпақ сыйла бро. Да, қарақалпақ сыйла. Так, жігіттер, 0:28. 4 минут қана қалды. Бізде бар игроклармен дальше давамлы ойнай береміз. Ешкім етмеді емес, бар игрокларымызбен. Достар, лайк басамыз, лайк, Әсетіп подписка. ойнау үшін ашылған канал сіздер үшін қанша бар болсаңыз да қызық емес, тоқтап қалмайды. Біздің тиктокта видеоны көрдің ба? Ханзо? Қайсың?
Бұл жаңа салғам. Siz бар болсаңыздар болды. Ешкім өтіп барып бермейді. Я бағана кіргенмін, тек ақырғы рахмет. Одан яртысында ұйықтап тұрғанмын ғой. Қандай видео? Көрсеш. Байрақ туралы ғой. Қазір көріп кетемін оны. Көп қайт. Так. Ербол. Қалай амансыздар ма, қалай денсаулық? Бос болды. Бас болды болсақ. Иә, 2 минут қана уақыт қалды жігіттер. Өз уақыт азғантай қойыппыз, 0:28. 32 грам. Және де енді өзі біздерде бар ғой жігіттер. Уақыт белгіленген, уақыт болады дейді, соңғы әммесі соған уақытты тақап жүреді. Кешіге мен басы жігіттер, мен де сондаймын. Мен даже өткізіп жіберемін сол уақыттан жігіттер. Даже праг ойнайтын болса, мен постоянно успеть етпей жүретін жарман жігіттер. Әлбетте стримлет адамдарға тарқатып Иә, менен де жігіттер, сіздер ішіңіздерде бар, менен де талап етіп, бірақ уақытында бастаса деп жасатылар бар. Даже звона кетеді жігіттер, аяқта жоғарыда уақыт қоямыз ғой, телеграм группаға каналда. Уақыт болып кетті ғой, басай қойса братан деп, телеграммарға жазады. Звона кетеді телефоннан, жотан братан басамайсың ба деп. Жотан денсаулыққа жақсы ма деп. керек болса телеграм Қалжақ қалау сұрайтындар бар. Басамайыз, өнертелі басайық деп. Har kun Достар, қалай күнде стрим сөйтіп солай хабарласатылар бар. бар тұрма? Ол біреу емес, баршылық жеріңізде көп жігіттер. Рахмет соларға. Ол не басқа дауыс шықты? Жігіттер қайсы дауыс? ID пароль осы жерде болады ғой, құда қаласа. Аз Extraction Gaming каналы ашып, Праг ашып, стримін ашын, Праг болады сол каналда. ID осы жерге де тасталады, и Extraction Gaming каналынан тасталады. Ассалаумағалейкум, братан. Салам алейкум, қалай амансыздар? Қайыңымыз Ханзо. Четкий, рахмет әбдіші. Ханзо TikTokқа кетіп қалды. Бірақ Вокес қазір толымызда бір катка ойнаймыз, бірақ мынақта Захой лобби атыс пайдайын деп еді. Не қыламыз дейді? Толымызда қазір орын босатып бересің ғой. Толы болды. Тұра бер. Телеграмнан жазып саза шығып кетті ғой деді. Телеграмнан жазып бедім. Қайсан жазсын, қане көрейін қазір. Қараймыз жазған болсаңыз, стрим уақыт қаралмаймыз. Так, барлық жақты жігіттер контрол айтын қой. Так, сол как Цезаны стримында көріп баратын ем, сол жағдаймен бірге. Сол Цезаны дауысқа қойған ғой, біздер өте. Екінші дауыс шығып тұрады, да? Не болып отырады, да? Цезаны стримінде olsa, да? Цезаны как? 10 минут дауыс шығып кетті. Ардай метродан үнемі келмей қалып. Ардай метрода. Тиямаза дұшы. Қай жақта, Москвада ма? Укусыла. Біздерде әр жақтан қарайды жектер. Біздер. Уже уақыт болды. Басылай беру керек. Сану картасы. Ойыны мар. Көрек қане, санукта қайда резде ойнетер оқырымыз. Го.
Aha. Аяқ. Бір Европамыз үшін қарап отыра алмаймыз жігіттер. Bootcamp емес, санук жігіттер. Кәдімгі прак. Так, жігіттер, бізде жігіттер. Садақалқымыз ғой біздер. Садақалық. Апу. Не десем болады. Садақалқымыз. Ақкөкірек. Бердесе барлық затты беретін жігіттер. Сораса. Короче, бізде прак болды. Bootcamp емес, прак. Бұл кейінгі карта, давамлы карта еді. Жел, аха. Бенкес, веб, хантелер, барон. Хибиб, Бенкес, КС, XO, Альфа. Көрдік, программ бар екен, XP. Аха. Просто так, жігіттер. Бұл прак қалеген жерге түсе болады. Біздердің садақ игрокlarımыз барлығы ақыркілерді bootcamp деп ойлап қалды. Барлығы қиындар. Жел. XS игроклары қинап отырды. Так. XS-тен жігіттер және бір игрок бар. Herons. Аха. ДВС. Келесі килл. Да, минус. Бұл жақтан VIP игрока. Бұл жағдайдан пайдаланып қала алды. Бұл игрокымыз. Фарик Уокес. Көртак. XP страх. Расул. Олындар. Альфа. Хер. Энкас. Жел. VIP. Бізде 12 команда. Инкас Лорд. Burada Nok hazırdı. Walkes tarafına Hunter'ler Yoroku. Farik.
Киберспорт. Және де қайсы команда? Да, бұл жерде Вив, Контер, Инкиас еруқлары қазірде бірлескен екінші команда. Жоқтан Кингспар, ол жақта Расул, ол зар Фибип, жақын аралықта бізде төрт команда. Бұл кез төрт килл, жаман емес. Так. Қай жақта файтлар көрсек болады. Бүгінгі спорт еуроқлары да бар. Мис, Кинг, WG, қарапайым Парикен, Кобра. Және де Хибиев, Уса, Кеар. Полос команда 21 игрок. Ja, стремление тасаемшихтер. Основой тұрды. Бұлыш күтия ол бағына. Окей. Да, тасламады барлығы. Сіз жазып қойсаңыздар болды. Сіз жазып олсаңыздар біздер қайдан тауымыз сіздерді. Так. Через команда 20 игрок. Да, минус қошқатылай. Деген мәженек, қарсылас командары бар. Миссы мида, 25-ші команда, 14-ші командалар. Көрісіп отырыпты. TWG, көреміз. Және қайсы командалар қолаушылары бар. Алып көрсетеміз. Мисс. Мида. Что-то қасында қыз боламады емжектер. Точканы бөліп тұрған жоқ қой. Ой, мына жерді күтіп аламын, қазір мына жерден келеді, мен атамын, маңына ентіріп қойып деп, тактика түзіп атырып қой.
Да, жақсы. Нәтиже күтсек болады. Қайыр. Кептермен соғышы жүр ғой. Молодец. Да, бірінші нок. Потом парикмейер рука. WJ көреміз, азайда файт көреміз керек. Жеңілдік атамызға бір қарап қоямыз, назар салып қоямыз. Спорт. Вейп. TWJ. Азайда файтқа жақын. Кампунг деген жерде жайласқан. TWJ деген команда группалары. Одан кейін жігіттер бізде ең арзан, тез, берекелі юз бізде жігіттер адасып қалмаң. Именно бізде. Ритва админ хабарласасыздар. Так. Так, ана Португалияда адасып қалып өз қуып жүреді ғой. Бір-бірін түсінбей қақ деген тауылмай. Сондай кино көріп отқандай болып тұсқа, сандық картасына түсініксіз болып отырды. Бір-бірін тауып алып, адасып қалатын жағдайлар бізде көп ұшырасып отырды. Алты команда ұлдар игрок. Сонда кішірек еменен, сонда кіші тура бірақ группаларымыз арасында файтларды көру оғада біздері қиын болып отырды. Атып шақпан біздер буткемп емес пе? Я, жігіттер. Брат буткемп емес пе? Атып шақпан братик. Сен не болама. Дұшы ойнап жүр ғой бәрі. Да, біздер прак деді қой жігіттер. Прак, дальше. Ол сіздердің капитаныңыздан шыққан пікір еді ғой, енгес. Әммеңіздің кірі ұсыныстарыңызға қараймыз. Сіздермен біргеміз ғой барлығымыз. Прак, буткемп емес еді. Буткемп деп жазылады еді. Егер буткемпке сақырып, егер по кайфу реакция шоу болғанда, буткемп деп басанады еді. Егер прак болса, прак деп басанады. Біздерде прак, адас болсам, 4-ші карта, мынандай ID и пароль деп, старт деп барлығы толық жазылды. Да, бәрі көрінді. Көрдік, молодец, қырылдыңлар буткемпке түсіп. Рахмет, жақсы ойын көрсеттіңдер. Қалпақтың қайтпас қарайтын көрсеттіңдер. Эксперт болған, эксперт. Салауатдин, тадамға қарса. Екеуі келісі ола жақ, тиммейтлік еті жақ болар. Жота. Әбеп емес, не беп шығар, қайдан білеймін мен? Мен де сіздерде адам бар. Мен де қателесемін. Қайсыларда бір әріпке.
Мен саған демейді. Бұл жерде келісу деген жоқ деді ғой. Жігіттер. Ыспады. Өзінше келісе алacak болды да. Bizler adam sodasına karşımız еді ғой. Murat Esport. Ya жігіттер, біздер видео болған баршаңызға рахмет. Сіздерді ірікпейміз. Көрімді қолдап отырамын десеңіздер келіңіз, стримді көріп отырасыздар. И бұл ақырғы карта жігіттер. Ертең ертерек басаңға стрим. Ерінбей және жігіттер, және жазып қоямыз. Өзіміздің Қарақалпақстанның байрағын астында ойнап бірге. Барлығымыз Қарақалпақстанның байрағы тұрсын. И бір қарағаннан бұны қарпақ екен ғой деп жігіттер. Барлығымыз бірлескенімізді көріп, басқа елдегілерім хайран қалсын. И қандай жеңілдіктер, или бір қанша жеңілдіктер аламыз. Егер біздердің байрағымыз болса жігіттер. PUBG Mobile біргелікте партнерді болып аламыз еле. Оның үшін біздерге байрағымыз керек біріншіне өтте жігіттер. Соның үшін жағы жестің оңықтығы, как главный экранда, жестің астында отчет деген бар, и другой деген бар, соны басып, и текст жазылады. Ол жерге жазамыз, инглиз тіліндегі жазылған заттарды. Және жазып бер десеңіздер, және жазып береміз жігіттер. Соны қазірді сізден отырмайды. Және тастап қоя беріңдер. И PUBG-дің мынадай алып бүтін бесін сол байрақты. Сол жігіттер. Да, жігіттер, мұнда. Әкеліп қойырман. Есемелесті. Сонда жоғары қадаймыз, Так, қазірде файт көреміз. 5 команда 9 игрок. Кеңесбаев, Деғари Кен, Ковракей, Али Ака. Жеде игрок. Старт TWG. Салаваддин. Так, 5 команда. 5 командамыздан. И мұны төртеу осы жерде. Саке, Murat Esport. Го, да. Игрок Кахмок. Толзывалды. Ингес Фарик, Вип, Апачи, Уокес. Да, килдар сана. 17 килл қазірде. Foxes. Murat Esport. Жігіттер, каналға азалмағалар азал қоямыз, Құдай қаласа жігіттер, ертең 2100 ағайын боламыз. Сол кезде ярпы қойылады.
сол 2100 ағайын болдық. Болған уақытымыздан бастап, содан кейінгі матч үшін сразу ERP қойылып кетеді сол матчқа, жігіттер. Әр 100 ағайынға көбейгенімізде, біздерге ERP болуымыз мүмкін. Матчқа қатынасып, ойларға қатынасып, өзімізді көрсетіп топыр алсақ, командамызды жинап, бірге өссек, ойнамасаңыздар ертең аласыздар, жігіттер. Ешке өлшектірмең. Әрдайым осы жердеміз. Сіздермен бірге болсаңыздар, жақын ағайлар болсаңыз шақырасыздар. Тарқатып жүрміз, кейбір спорт өз жақта өсіп отырыпты, Қарабақстанда өсіп отырыпты, жігіттер. Осы жердеміз күнде. Бұлар кайфаға детейіп жүріпті. Кеңесбай, Қарекен. Тут команда. DWG, салаватты дем. Кен Foxes. Молодец, спорт. Локес. Бұл, 6 килл. Güzel. Ya, minus. Minus попал мук не был жерде. Бізде VIP и Watch Фарик Вокес. Команда сонда 19 килл. Бұл салу картасы ең ағыры карта еді. И Қарекен, Али, Кобра Кей, Кеңесбаев как 4 килл. WG Салаватин Тобишти Юркамс 1 килл. Мурат Спорт, Foxes Terror Expert 0 килл. Мурат Спорт және 0 килл. Сөлге шеген 95 4 килл. Топ 7-те команда Юркамс 0 килл. Топ 8-де Хебеппа, Небеппа 1 килл. Желі 2 килл. Топ 9-да, топ 10-да жігіттеріміз 0. Топ 11-де жігіттеріміз 0. Топ 12-де олына қарамасына 3 килл. Топ 13-де XW еуропаларымыз 1 килл. XS 3 килл. Топ 15-де VIP Инс 3 килл. NX топ 16-да 0 килл. Топ 17-де Hero. Так, бізде бірінші орында VIP, NKS, Хамде Хантер еуропаларымыздың команда. 19 килл топ 1 толқаймыз. Не выпал все. И игрока ең көп килл алған игрок 9 килл. NKS игрока Фарик ең жақсы игрок. NKS Фарик. Кус Киберспорт игрок Фарик ең ақыры килл командасы үшін топ 1 алып берді. Так, баршаңызға рахмет. Осы жерге дейін жетіп келіп, осы жерге дейін қолдап отқандарыңызға баршаңызға рахмет. Ертең көріскенше, ертең құдай қаласа 20:00 деп негізгі уақыты стрим әр күнгі. Бірақ
ертерек бастауға әрекет етеміз. Қош сау саламат болыңыздар. Дұрыс.